Кеттік. Так, жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Так, жігіттер, как фрагымызда көзге көрінген ойыншылар бар. Просто так 10 минут болсайын, 5 минут болсайын, как жігіттер, қызық болсын деп жатырмын. Я? Хьюго, өте ғой ар жаққа. Так, Райзен неге келді? Райзенді мен шақырмадым ғой. Оу, ID пароль көріп қойып кеп жатсыздар ма? Айтып бірақ қаяқтан кеп жатыр деймін жігіттер. Ой. Қайдан кеп жатыр деймін мен? Райзен мен как 14 минут шақырмадым ғой деймін. Как, жігітлер, бәрі зор жігітлер, қалайсыздар, амансыздар ма жігітлер? Ешқайсыңыз бізбен сұрасып үлгермедім. Ассалаумағалейкум баршаға. Лайк сұрай бересің, бірінші хабарлас әмесімен де, жігітлер, ә? И как, жігітлер, көзге көрінген ойыншыларымызбен давай басладық. Ассалаумағалейкум, брат. Дегенімде жолып, байлық, жасыр, молодец. Жасик, ассалаумағалейкум, брат. Жақсы, Жасик. Так, ассалаумағалейкум, брат. Денсаулық, қалпақ сыйлар деп жазамыз. Давай, жігітлер, қалпақ сыйлар жазамыз, ә? Уже файтлар басылып кетті. Так, бірге бір шот. Просто так кайф үшін жігіттер. И уақыт өтсін деген ойлар бар. Модель беріңсе. Толико, актив бол. Әзірше модельерім сөйтеді. Бірақ жігіттер, актив болмағалар модельерімізден алып қоямыз модельді. Бірақ жарып тастайық та. Жасик, давай модель жарып тастаймыз. Қалпақ сыйла. Толико, молодец. Қалпақ кім десе, бұл елатты білмесең, қара жорға шердізін мейман болып келің. Жасик, молодец. Давай, жігіттер. И күмбір тастаймыз, я? Сіздер үшін как Хьюго эксклюзив ойыншысы. Нукус eSport ойыншысы бар, Зержлан бар салалардан. YouTube Цеза бар, Тямов Фантерсте 13 бар, эксклюзив бар. Қайсы команда топ көреміз жігіттер. И просто так не бар? Ар жақтан түзілген әзірше командалар. Давай қорып отырмай ойын көрсетейік дедім балаларға. Солай ма, жігіттер? Бірақ бола ма бүгін? Да, болады қазір. Жігіттер, соған дейін балаларға ойын көрсеттім деп отман. И пинк менде 28. Қалай жігіттер? Зор ма? Сіздерде? Так, бәрі зор. 32. Сіздер ойнап білмейді ғой мыналар. Білмеқті қойсын. Әркім әртүрлі ғой Жәмшет. Ассалаумағалейкум, брат. Как денсаулық? Хакер, молодец. Уалейкум ассалам, жігіттер. Ассалаумағалейкум. Енді келіп отқаларға Тимур. Ассалаумағалейкум, брат. Лобби қашан басталады? Қазір басталып отыр жігіттер. Қазір енді басталады. Бірақ лобби просто по кайф үшін олар. Ассалаумағалейкум, арманлар. Амин Исмаилов, жігіттер. Баршаға ассалаумағалейкум деп жатырды. И жаңа жылдарыңызбен жігіттер. Бірақ бола ма бүгін? Да, болады жігіттер. Ойнап білмейді ғой мыналар. Жәмшет. Давай. И оң жақтан YouTube Цеза. И оңға 12 шот. Теңілік, ә? 13 Мерсиден жақсы ойын. Бірақ шутник. Қалай ғой шутник? Читерсің ба не?
не біз білген 13 и эксклюзив бар, Мукус Esport, жылаулар. Кейін карта қандай? Кейін карта дейді, или бірінші картамыз па саламат жігіттер? Рахмет, бірге болсын. Да, рахмет. Амин. Так. Жасик, сен өйтіп қаратып қоймайды сағымлар. Сен мәлзілді алып жассың. 4 килл, YouTube жаза жыланда 4 килл, 5 килл болды қазірде. Мукус Esport 3 килл. Әмесінде килліңіз зор. Эксклюзив 6, 13 Мерси 5, Чотник 5. Теңгілік жігіттер, бәрінде 6, 5, 5, 5, как сондай. Как зор. Рейд командасы бар. Рейд, да де. Сен өзің қата жазатсың, бірақ ойнаймыз ба? Болады қазір. Осы таусылсын, Так, жігіттер, группамызда РП конкурс батырыпты жігіттер. Номер алып тоқтатпаймыз. Енді, как? Жігіттер, актив отырамыз. И лоббиға вообще так актив жігіттер зор. Фантом. Қалайсың, Фантом? Ассаламу алейкум, уалейкум ассалам, Фантом, қалайсың? И неге сен командаңнан бір өзің сен? Как тактический жігіттер. Чотник кіріп кетуде. Өзің киллін алды. Старлар ойнасын бір командамен. Болды, и сіздер визит бастаң жігіттер. Ойнайсыздар. И бір команда қабылдасын сіздерді. Жігіттер, мынандай бізде тайымыз, давай визит қайсы команда сәлесар десе лишний айтыспай. И өзіңізге жақсы команда толсаңлар атысатын. Шотник килларын алуды. 9 килл. Hugo 12 килл. И тут Сяза как ойнай деп міне киллдің атасын көріп жігіттер. Как Hugo. Давай жігіттер қарбақсыл. Брат, неге шығарып жібердіңіз? Гүлдана Мақсетбаевна. И мынау 4-4 болса жігіттер вообще так тез тосылып қалады, тез. Вообще так қалай кіммен атысқанын білмей қалады. И бұлармен келісіп алайық. Мынандай. Давай ойнаң деп. Мен өзім айтуым. И мыналарды қоса алмай қалатын болып қалдым жігіттер. Пракқа кіресіздер, радующий пракқа. Молодец, прак, вообще так шаққан екенсіздер. Айдиді как мыналарды шақырып үлгермей атып кіріп кеттіңдер ғой. Жержлан, кулак. Кулак емес. Не ғой? По-друзьки деп түсінемін жігіттер. Ешқандай жоқ, айтыс жоқ. Жерлан. Вон. Как? 26-35, YouTube Цеза, Шутник. Мектай, Хуйгар. Жақсы. Батмен Дәуренмен. Болды, Дәурен болсаң. Енді как? Басқа аккаунтта кіріп отқан, сөйде отқан. Сұрақ еркек бала екенін біліп отқан. Мамаңның или сестраң аккаунт шығар. Солай ма? Так. Болды, көрдік жігіттер. Как ойын. И, просто так жігіттер уақыт өткізу үшін ойнады. Ешқандай ізет жоқ. Пин қалай 28 қандай VPN? VPN емес, и өзімнің как нем. И қазір мен стрим қылып стрим қылғанда өзінің 28 болып тұр. Стрим қылмасам 20 пикпен ойнаймын мен өзім. Звук астен кеп тұр. Да, астен кеп тұр. Неге тұр? Что-то білмеймін. Сол 29-40 жаман емес. Жаман емес. 500 лайкқа жеткер аламыз ба? Да, жеткер аламыз. Сіздердің қолыңыздан келеді жігіттер.
Жігітлер, кетеміз. Праг бірінші ойын. Как, 6 минут кетті ғой, сен жоқ. Давай, YouTube-тағылар кіреміз тисе жігітлер. Давай, YouTube-тағылар. Жігітлер, баршаға ассалаmu алейкум. Жаңа жылдармен да бірге болсын жігітлер, рас. Как сіздер үшін группамызда, Telegram группада қандай не затамға тұрыпты. Оны әрпіда ойнап отырыпты жігіттер. И кіріп 100 адам қосып, ең апой зат, барып 100 адам қосып, арқайын ойнай беріңдер. Бір номерге ие боласыздар жігіттер. И содан кейін жаңа жыл өтіргізесі ойналады. Қанша номер алсаң, сонша AirPod алу мүмкіндігі бар. И қанша номер алсаң, сонша AirPod алу мүмкіндігі бар сіздерде жігіттер. Давай жігіттер, ID пароль жазамын сіздерге. Мен асықпай жазамын, себебі мен YouTube-тағылар бірінші көріп алсын деген. Я? Давай жігіттер. Білеме мен YouTube-тағылар шаққан екен. И аз Telegram группаға тасылсам жігіттер, ұлыма үлгер алмай қаласыздар. Содан кейін давай. И уақытынан бұрын толып қалатын анақ жігіттер. Давай жігіттер. Удачи, рахмет. Что там, Праг па енді? Да, Праг, Атон. ID пароль, Нұрлан, аса салып отырыпты. Мені Прагқа шақырың, Жасур. Шақырамыз. Давай. Шақырам жігіттер. ID қашан келеді? ID мұнда тұрыпты ғой. Давай уже 9 адам кіріп болды жігіттер. Үш номер беріп қой, адам қостым болды, тастап қоймас скрин. Болды, Атон, вообще так, тынып атқан жоқсың. Үшінші, как? Не ғой? Анерде жазылмаған номер болса, и потом сенікі сол номер, Атон. Болды? Выше. И жігітлер, болды? Гүмбір. Сұлтан кек. Сұлтанды кім мағынайым? Сұлтаны кім әй? Сұлтаны кім? Сұлтан, тез кіралатын білеме Сұлтан сен. Кішкене бала ғой, сен мен ойнағысы келген ғой. Еш ойнаса ойнай ма? Жаза. Жаңа неғде шақыр деп өтсе, яқшы деп қоймай, яқшы шақырайын деп отырмын. Как? Қалай сұрасың? Жасын, зор бәрі. Зор. Так. Так.
92 читер. Бір читер уақыттан болды. И адам да толды. Қажа керек емес біздерге. Как біздер шақалға кіріп болды. Ешкім келген емес читер. 8 слот деді. Бәрі жайға салмайсың ғой? Бәрі жайға салмайсың ғой? Солай бәрі орнаған басқа біреу тұрған қазір. И Квами деген игрок та жақсы игрок. 8 слот бір адам кик дейді. Қатырасың сен өзің, е? Миран, специально істеп жатсың ба? Бәрі зор ғой жітірі. Ешкім келген емес жігіттер. Самолетіміз кеттік. Как? Так, жігіттер, бәрі зор ғой? Қалайсыздар жігіттер? Дауыс қалай? Дауыс не қалай? Дауысым барып тұр ма? Жігіттер. Так. Қазір өтірік болып шақыраймыз қазір, ә? Бомба қыламыз қазір ойнар. Дауысым отырыпты.
кірісіп алсын оларға ұйқыларымыз. Давай. Похуй маған еді. Маған похуй де. Так. Қаяқтарда игрокlarımыз бар. VIP әрдайым орында. Бірақ не өте файт болуға жақын екен, е? Мына игрокымызда. Бірақ сенің атын жақпай тұрмаған. Педре. Давай не істейсің? Эксклюзив каптайн. Стар команда сонап отырыпты қазір бұл жерде. Шар Толико. Эвин Нотилон. Санчо. Давай, жігіттер, актив боламыз. Эвин Нотилон. Санчо. Эксклюзив. Мияқта құтырып атырмыз дейді ғой. Жігіттер, осы так. Үсідің бәрі сол командап кетіп отырып, жігіттер. Давай қолаймыз. Эксклюзив Hugo, Nexus Pahan, эксклюзив Grot. Қазірде бір командада. Axel, да? Что за? Түнің залыр болды ғой. Және қандай олар? Бұл жерде. Бұл кланс игрокі бар. Көрдік, мұна игрок. Инжетарға. Инжетар қылала тұғынан. Және. Қайт болуға жақын ба? Востас па? Игрокі бар екен бұл жерде жеттер. Бір өзі. Екі сквад алдында. Қайлампалығы болады. Ютуберлер. Ютуберлер Инкас, Ламборсим, Руслан. Так, жігіттер, бір ойын үстінде өйтіп құтырмай қойын енді. Я, группадан как онда игрокlarımız кереміз өші так. Тауып бәрі, өйтіп бәрі, бүйтіп бәрі. Именно саған біреу тауып беріп қоя алмайды ғой соны, көрмей. Вау, жігіттер, вообще так актив екенбіз группада да. И ютубта hem актив боламыз, я. Так. Постапа. Бір ойын үшінде. Қарекен клана. И үшінші клан жігіттер. Ротациясын Америка асырып кеп атырып бұл жерге. Қарекен қоңырат. Шүкір, болады. Қалайсың? Бұл ойын қылып атыр ғой біздерді. Стар деген состав фанаттарымызды. Енді фурман қылса, енді шыдап беріңші соған. Бақсы жерге түсің. Ол өзіңіздің ошибкаңыз емес пе? Өйтіп сөгінің вообще тек қате болып кетті, макака. Өзіңе тиісілгеннен біліп отырсың ғой, ә? Бұлай көріп, как оған таяланғанда енді бұлар. Сіздер соған тайын болуыңыз керек. Сіздеріне сөйтіп жүремен деп ойландыңыз ба? Соңғышынан айтып отырмын ғой, жігіттер, соңғышынан
топ болуң, от болуң қызық емес. Ұстап қалу қиын. Қора-қора ұтылып жүр ғой. Да, болыпты. Қолдан келді сізат. Ешілер де қолақ қылын қыл алсаңыз. Ойынның ішінде қалдыңдар ма? Ойынның ішінде давам еттірің. Ойынның шықпасын былай қарай. Так. БСФ шек. Жақсы. Шүкір болады. Қалайсың? Ана Волк. Аман ба? Жігіттер, ендігі өткен баршаға ассалаумағалейкум жігіттер. Бұл отырамыз, бұл жерде қарылбай көклері бәрі. БСФ. Ё-моё! Екі нок. Үшіншісі. Не болып кетті? Үшеуін бірден жігіттер. Қос ұрғанда өсіп жебе жауым өседім. Қолақ ұрғанда анау басар, макака басар деп сөйлеп, құстар деп сөйлеп ұржыға. Білмеймін ғой. Өзіңіз шешін. Енді қыла алғанда, как кісілерге кіте өсен бәрі жеткен. Жеге, қалайсыздар дейді. Мақсұт, бекболат, бәрі зат. Қалайсыңыз жігіттер? Амансыздар ма?
Так, жігіттер, мен келдім ғой. Келгенде кетіп қалған жоқпын. Дауыстарды тексеріп көретін. Біздерге ең остаточный состав, ең ойынның ортасы қазір. Жігіттер, көрсетеміз бәрін. Мен просто так дауыс сазладым, дауыс астен шығып тұрған екен. Қалай? Дауыс шығып тұр ма? Сазба қазіргі. Достар, Эдвинді тауып берші, былай жаймен сөйлесіп алайық. Оны тауып бермеймін. Ол менің жұмысым емес, өзіңіз тауған проблемасы, өзіңізбен шешім. Так, жігіттер, қолдап отырамыз. Маған қамыз общагада. Так. Жігіттер, подчетте басып отырамыз, жігіттер, ағызып болып қоямыз. Бұл жерде бәрі қаралып бақы игрокылары. Қолдап отырсаңыздар болады. Бір ғана лайкыңызбен жақсы қолдап қойған боласыздар, жігіттер. Коммент жазсаңыздар вообще так, жігіттер. Келіп оқиды. Қайсы команданың фанатымыз, жігіттер. Қайсы команда топ, жігіттер. Көрсетеміз, айтамыз қане. Ау, руин қылса, өзіңіз руин қылын деген сондай затларыңыз айтатыныңыз қой, шыдап беріңізші енді ол. Бір ойында да мен мен сіздерге беріліп отырайын ба енді. Так. Және кімдер бар? Екеу бұл жерде. Ал бұл жақта Энкастер Рахат, Итамов Хантерс бар бұл жерде. Мүмкін спорт игрока, меніңше. Как Марвел и Жержлан. Школадан бақылауда бәрін. Ешқандай жәмшет, ондай еш ойламай-ақ ғой. Ондай затлар мен істеспеймін. Соңыштан айтамын, қырылмаң деп. Жержлан және қандай? Толико. Жігіттер, давай. Әне, жәмшет, әне келді. Өзің сөйлес, өзің қой. Басымды ұрттың мен. Ондай заттар вообще так араласпаймын ал. Арқайым бола беру. ВСФ. Шайх. Жақсы же, молодец. Не қатсаң, ұстап қалдың ба? Жігіттер, давай. Жақсы, настроение. Футбол қыламыз. Не істеп отырсың, шейх? Ешкім көрмейді, бұны, жетем, X34 игроклар не істеп жүріпті? Олдбой, Умрат Кланс игрока. И Тямов Хантерс бар екен бұл жерде. Олдбой. Стрим көмет, Энкас Крейзи, рахмет жігіттер. Оңында қолдап отырың, бір ойында деп. Так. Кар, Тяхаш, 14 Султан, XT Атлас, топ. Молодец. Рахмет, Крейзи. Ого.
Да, қарымпақ сыйла жігіттер. Давай, тандырмаймыз, иә, қарымпақ сыйла, қолдап отырамыз. Қарекең PUBG онлайн. Абдурахман, рахмет. Қаяқтан білесің менің атымды? Так, жігіттер, ойынның ең өшілі жері ғой. Антуан, 13 бар, Эдуард, Дима, как бұларда топ игрок. 13 қаққа ротация қылып отырыпты, мен түсінбедім вообще-то. Конрад класс игрокқа. Террор, не істей жақ? Так. Как, Нұрдәулет, оны өзіне айта берсек, маған мен не қазам басым жоқ. Келіп ойыныңызды ойнам. Ондай затларыңызды ұрысып қалсаңыз мен шешіп беремін деген жер жоқ. Шыдағанға шығарған. Давай. Конрад класс. Молодец, 7 игрокмен бірге тандем қылып отырыпты. И бірақ бұл жерде ногы бар. Людев, Хуйва. Болды. Чётник, Жержлан. Дәмов, Андерс игрок, Ақсақал. Жержлан, вообще-то құтырып атыр ғой, қайдаған Жержлан. И ол жерде 13. Так. Он үш. Фуркан деген игрокымызға 13 минус вообще-то. Бірақ және ізі бар екен, жаңа жерде файттың. Так, YouTube жазамды тему Флантерс. Және так, минус ол жерде Марвел, Кукойт и Жержлан. Қазірде 2 игрок бар екен. Так, кіріп баруда,
Ага. Дальше. И өзің адамың ғой. Минус. Так. Бүгін қайсы ойыншылардың күні басталады екен, ә? Эдвард, Димам, Райзен, ВСФ игрока, Шейх, Икмурат Кланс, GTA 13. Кензо. 13 командасынан бір өзі қалған екен. Кензо. Зажим, жақсы зажим. И өзіңе де ответ бұл жерде. Минус. Сөйтіп көріп отырсыздар. И 13 болса ем, басқасы болса ем как. Жақсы ответ көрсетіп отырыпты. Жасур. Тақтан шықтым. Неге? Қазір өлдің бе, Жасур? Жігіттер, давай подписка боламыз. Жігіттер, ағайын күндегіне ағайынлар сағына, и ағаны жора боламыз, и подписаться басып қоямыз. Го, жігіттер. Ұмытпаймыз, ә? Так. Бұл жерде 4 команда, 8 игрок. ВСФ Шех жаңа жақсы ойын көрсетті, жақсы зажим көрсетті бізге. Так. GTA. Так. И дым шаштап жатыр, и 4-тан дым жатыр бұл жерде. Практен шықтым, ауа, қарылпақ села. Давай, жігіттер, қарылпақ села тындырмаймыз. И лайкта, жігіттер, бірді ғана лайк дейін басып қосайым қолап отырайық. И подписаться басуды ұмытпаймыз, жігіттер. Біздерді жоғалтып алуыңыз ықтималы жоғары. YouTube каналымыз, Telegram каналы атларынан, группа атларынан машедек басқаша, жігіттер. Бір подписка басың, 600 ағайын боламыз. Да, жігіттер, машедек 600 ағайын. Күніне қаншадан көйіпсіз? Қаншадан, мәселен, как? Кеше алда күн мәді 500 едік. И сразу 600 болдық. Бомба, вообще так. Бір шыққан ең бомба болып шыға, жігіттер. Қарылпақша как? Контент, қарылпақша стрим. Да, қарылпақ PUBG. Қарекең, PUBG онлайн, молодец. Как? Қолап отырыпты, әмеміз. Бұл жерде қарылпақ игрокларын как? Көп, жігіттер. 3 команда, 5 игрок. И менімше 2 дуа, 1 соло. ВСФ Шех. Бұл да как? 3 команда күшті, жігіттер. Жержан, бұл жақта 13, Икмурат Кланс игрок бар, GTM бар. Так. Марвел, какой? И он қандай игрок? И 18 кел бұларда. Жерлан, и молда 7 кел. Да, ешқайсында келам аз емес, и бірақ на екі игрокта жетер. Мен білемей ойнын. Кел аз болса ем жетер. Вообще так, ойны бомба на осы екі өнігінде. Жақсы тандем, и жақсы команда болып дүзіліп алыпты қазіршеге. Бірінші орын алуға әмесінем шанс бар. Онлайн как? ВСФ сила, да, жігіттер, ВСФ-ның да фанатлары бар екен. И бір игрок ВСФ-да, давай қолап отырамыз. Бір өзі қалып кетіпті. Давай, жігіттер. Бәр, зор молодец. Газды басын қарекен жігіттер. Да, жігіттер, давай. Газды болсақ. Икмурат Кланс. Редке шығамыз, лайк басын. Да, редке шығамыз, жігіттер. Смело ғой. Өзіміз как. Шығып тастаймыз.
қоңыратқызамыз и жігіттер, қыздар деген как тындырмайды ғой, подписаться басып, лайк басып и коммент жазып қойсаңыздар жігіттер, и одан баспасаңыздар и қолдамай отырсаңыздар, оның керісі болады жігіттер. Телефон алмай кетіреді ол. Да. Жетем альфа. ВСФ шех, Марвел Кокойт. И ВСФ игрок еле тірі. Неге ол тірі? Сіздер қолап отқаныңыздан тірі жігіттер олар. 3 команда 4 игрок. Да, ВСФ-дан манға Арслан Жемратов. Молодец, жігіттер. Болды, как сөйтіп бір-біріңіз қоласаңыздар, жігіттер, зор әмесі. Давай. Жігіттер, давай подписаться басамыз, ағайлар санын көбейтеміз. Қолаймыз давай бір-біріміз, жігіттер. Лайк басамыз. И Жерлан, и Марвел какой. Как проза, жігіттер. И ВСФ өліп кетіпті ғой. Оға. Минус. Как? Енді, не дейміз? Темов Хантер Себлар, Жерланлар и Тентак, Марвел какой. Жерланлар деген мені как мен естердің. Ең жоқ па? Аватаркін жоқ, и аватаркін өзіңізде әм жоқ шығар менімше Жерланлар. Бұл жерде YouTube сезовый деп басқасы бар. Какой бар. 19 кило, ә? Болады. Менімше Темов Хантер сағатын жазылады бұлар. Бұл топ. GTM и Куңрат Планас. 7 кел GTM кланына. Жақсы. Куңрат Планас бар. ВСФ. Жақсы ойнады шейх. 7 кел. И арабский бар 1 кел. И бұлар 8 кел командалы сауында 3-ші орында қазірде. И жігітлер, ID, пароль и кейінгі ойнымызға. Ютубта болып отырасыздар. И болмаса телеграм группаға тасасақ көре алмай қаласыздар жігіттер. Да, болды 600 болды жігіттер. 600 ағайынбыз вообще так. Молодец. Баршаңызға рахмет, біздер 600 ағайынбыз. И қазір теміз чуть-чуть. Так, жігіттер, 1 минут, ә? Неше кел и 19 кел. Жазып өтеміз қазір. Давай қолап отырамыз жігіттер оған дейін.
жігіттер қазір. Так, и 5-ші орын ба? 4-ші орыннан бастаймыз. Как 2 килл. И 5-ші орындағылар 13. Сол жерге келдік, жаңа. Қалпақ сыйлау деп жазамыз. Да, жігіттер, қалпақ сыйлау деп жазамыз, жігіттер. Бүгінгі актив жақсылап жатырыпты. И брат, бір картаның өзінде 50-ден өтіп кетті лайк. И өтеді да. И кімді қолау, қай жерде кімді қолау екенін бәрін біледі жігіттеріміз. И қалпақлар қалпақты қолауып та келген әрдайым бір-бірін көрсе. Тастап кетпеген. Эвио Нотилон маған как бұлар 6 килл. Сульфат как бұлар 2 килл. Эксклюзив 2 килл. И қыры Темов Хантers бұлар 4 килл. Патрут гейминг кіргеді. Жігіттер, как бұлар 6 килл, Ну көз, как бұлар eSport менімше 1 килл, как бұлар 12-ші орында қалып кеткен. Эвио Нотилон 14-ші орында жүрді 2 килл. Energy, SV, Ербол, как бұлар 0 вообще. Не үшін? Қазырдан келген ютуберлар құсайды жігіттер. Ютуберлер бар. 4 3 қосу 1 4 болады ғой. Осыдан жаман математик болды ғой. Эксклюзив 3 килл. Тәуір ойын болды дейді. Көреміз, шыдау керек жігіттер. Көсе спорт, как бұлар 1 килл. Васа 0. Ред не болды? Күшлі команда екен. Тазадан келсем. Бірақ бүгін төменде жүрді. 19-ші орындарда жүрді. VIP бар. VIP та 20-ші орында жүрді. Қарекен қоңырат, бұл да топта жүретін команда еді. VIP-лер не жүрді? 20-ші орында. 3 килмен. Так, қиын жігіттер. Күндеген қиынаса тұрыпта. Нукус, Кибер спортта жүрді 4 килмен. Қарапайым Қарекен, Эрго Айназар, как бұларда жүрді 0 килл. Вообще минусты. Стар Эдвин, как бұларам жүрді 3 килмен. 25-ші орында. Не өп кетті? Жігіттер, давай лайк тосамыз. Толико, болды. Яна бұл, яна юслы лобби қойыңда. Қоямыз аз мұқырдың. 600 MVP, бірақ дегенменен группамызда конкурс ойнатылып отырыпты. 100 адам болса, бір номер аласыздар. И 10 ярпа жаңа жылға өтер кешесі. 23 өтер кешесі өзіңізге подарок еткен боласыздар жігіттер. 100 адам болсасыздар, и бір номер аласыздар. Админ рейдбаға жазасыздар жігіттер. И одан кейін ең арзан UC сервис бар бізде. Өзбекстан бойынша даже. 51 мың сомға 360 US. Еш жақта жоқ жігіттер. Отвечаю озат. Темов Хантерс. 19 килл. Жаман емес. Жақсы. Топ. Көрдік топ игрокалар екен. Ё-майо. Жержлан. 10 килл менен. Қазір Темов Хантерспен бірге ойнады. И 10 килл мен ең көп киллған игрок. И ең жақсы игрок да атанған екен жігіттер. Лучший компанон. 10 килл. 10 килл менен. Спасение. Біз мәрте. Спасение деген, тұрғызу деген мәжеттер. Как орысша білсем как білмеймін. Азмаз түсінсіздер бар. И последний кровь, Жержлан, ақырға килдам толаған екен. Ақырғы қамтығыз. Последний уничтожение. Как звезда матча. И бәрін Жержланып отырыпты. Молодец. Так. Узб. Да, молодец, Мұхридин. Давай, өзбек ағайларын, как өзіңнің неңде жораларын шақыр, ойнақ. Көрсе қалпақтың ойлары екен. Қалпақтың үйіркларының ойларын бір көріп кетсен келіп. Бұл жерде бәрі қарақалпақ. Мұхридин. Кірме демейміз келіп. Так, сіздер. Екінші ойын, Кеттік пе? Шешілмейтін зат бар ма? Сіздер. Үйдіп тұрсар. Ой, жаңа нәм проблема еді ғой. Так, сіздер. Ешкіммен сөйлесіп отырмаймен. Екінші ойынды баса жүремен. Білемесіздер, так, соң үшін қолдап отқаларыңызды. И ойын уақытында сөйлесеміз, қазір ойын ашатын уақыт бар. Содан тез. Жігіттер, сіздер кіріп алын, тез. Ең жақсы фишка жігіттер. Сіздер ютубта отырып кірсеңіздер, тез кіресіздер.
И болмаса қалып қоясыздар. И бір ғана лайкымызды аямай басып кетеміз ә жігіттер. И коммент жазып, и подписаться баспағандар жігіттер басып кетеміз. Қолдап кетеміз. Давай. ID пароль жазылып тұрыпты. Көрдіңіздер ә? Ондайды қой енді макака. Так, жігіттер. Кет. Кеше стриміңізді көре алмадым. Неге көре алмайсың? Барып лайк басып кет, бар саған штраф. Как? Деге? Давай, жігіттер. Екінші карта, Мирамар. И біздердің ютубтағы ең актив игрокlarımыз кіріп болды қазірде. И болмаса кеш қап қойсыздар жігіттер. Так, кіреміз жігіттер. Міне, бәрі ашылды. И жігіттер, енді кірмесеңіздер болмайды. Лайк бассам сөзім жоқ беріп жатырмын. Давай, Ерангел емес, YouTube. Мұхриддин. Мирамар, екінші картамыз. Ассалаумалейкум, брат. Қара маман YouTube. Уалейкум ассалам. Қалайсың, маман, что там? Барсың ба? И мында контент мейкер ғой, жігіттер. Қара маман YouTube. Бұл да Қарабақтың контент мейкерлердің бірі жігіттер. Кіріп, подписаться басып кетеміз, оғанда. Так. Жігіттер, уже 36. Кіре алмай қаласыздар жігіттер. И маған да тез басылған жақсы. И бұл жерде мен шақырады деп отырыпты. И жігіттер, друзья, не қылмады дегелерге, друзья, как қабылдамай тұрыпты дегелерге, жігіттер, мен друзьям как қосатуға уақытым болмай тұрыпты. И арасында бір өлі аккаунттар болады, и соларды өшіреміз. Кірмей жүрген аккаунттар болады ғой, аккаунт иелері, и соларды өшіруге мәжбүр боламыз. И біздерге актив игроктарымыз керек. Запрос жасағандар бар жігіттер. И тез кіріп болмасаңлар жігітлер, ешкімге слот занятия бермеймін ешқашан. Кіргендікі, и тегіңіз бірдей болмаса маған шығар деп айтпақ қойсаңыздар да болады жігіттер. Как, елі 8 минут уақыттар, бірақ елі 65 игрок кіріп болды. Значит, уақытынан бұрын басыланады жігіттер. Жаңа ойынымызда 3 минут уақытынан бұрын басыланды. Неге уақытында емес дейтіндерге жігіттер, ол просто так проба қойылған уақыт. Анық кіріп жүрген игрокларымыз жігіттер біледі. Қандай актив болу керек екен біздердің прагымызда. Бұл жерде бәрі Қарақалпақ жігіттер, Қарақалпақ киберспортын көтеру үшін жігіттер. Бәріміз қолдаймыз, бәріміз біргеміз жігіттер. Кеттік.
Давай, Жасур, удачи. Жақсы шүкір. 78 керек жігіттер, бірақ еле 7 минут уақыт бар, 7,5 минут уақыт бар. Кіреміз. 6,5 ба? Яқ, 7 минут екен, ә? Давай жігіттер. Деген менің уақытқа қарамаймыз бұл ма? Так, Hugo, села. Так, курот. Hugo ма? Да, Hugo села. Келіп адамдар келіп өздерін мақтай береді ғой. Так. ОСФ. Стар кіріп жатыпты. Стардың вилкалары көп. Молодец. Так, Ридва села. Жазор, Ридва села емес, Қарақалпақ села бірінші. Қарақалпақ селадан кейін жетері. Давай Қарақалпақ көтереміз бірінші болып, ә? Я Самбой села. Или топ бірге Юсуп па, или тоқтады ма, жылан. Жылан деген қалай суат екен, ә? МВП-ға жігіттер. Не ғой? Сол 60 Юсуп бар елі, неге жоқ? Неге жоқ? 60 Юсуп еле бар. Эмуляторға қатынасуларға бола ма? Соққа дейін қатынасуға бола ма деп сұрамай кіріп, енді сұрап отырсам ба? Не болып кетті? Ойнап болып сұрағаныз? Үйге кіріп болып кіре білейін ба деген не болды ғой?
Жігіттер, давай лайк баспаған бот жігіттер. Давай, жігіттер. Алай, аман сау, брат. Раук, что там? Қалайсың, амансың ба? Жаңа көрдім. Техничный жігіттер. Техничный ауқат жеп алғансың ғой. Ешкімге білдірмей, иә? Біліп қойдыңдар ма? Брат, 8 слот қарап жібер. 8 слотта не бар? Ешкім жоқ қой. Жігіттер, медиа тастамайтын қойып группаға. Себебі өзі так аккаунт сауда болып кетті. Іші базар, мал базар болып кетті ғой, так. Қазір это фраг ойнайтын жер ғой группа ғой бұл. Солай ма? Так, жігіттер. Вес. Ливенко мені кешір үстіңе жалбылар түсіп отырыпты. Ливенко. Өйтіп шет қосып ойнама. Шет қойсы ойнау жоғымнан. Уалейкум ассалам. Жадам. Бай, үстіме өші телеграмнан неше адамдан келіп отырып саған. Сен слотыңа дейін айтып қойыпты. Суретімен бар, суретімен кетіп тұпты саған. Сенің затларың, сен даниларың. Аяқ, шы ойнай берсін деп ем ғой. Аяқ. Жігіттер, давай, енді кіріп атқанлар. Жігіттер, ассалаумалейкум. Давай лайк басамыз. Олай емес бұл жерде қарапайым рухлар жігіттер. Лайк баспасаңыз жігіттер, ең күшті қауіп жігіттер. Отвечаю, айтып берейін ба? Ең, так, отвечаю жігіттер. Ең күшті қауіп, лайк баспай, и подписчик баспай, бір дана қолламай жазып, бір дана коммент жазбай даже. Бір дана лайкыңызға ұмытып қалар жігіттер. Қазір не? Қазір лутлайсыздар. Тайны отырсыздар ғой. Лутлайсыздар, әмме зат бар, дроп аштыңдар. АВМ 416 прицел, бәр зат бар. И сол кезде жігіттер. Мамаң жұмсап қалады ғой. Кайып па? Жігіттер, давай лайк басамыз. И от души. Карантин аламыз. Ливенко сөгмесе, бір эмоция бермесе. Ливенко өзімнің інім дегенмен қоя қойса. Ливенко. Бірге отырайық, бірге бір айдылдарды айтайық бір. Не, бір ойынды деп, не? Сенің орның мияқта. Сол үшін шақырып алдым сені. Сенен бір. Сен өзіңше кім күшлі, өзіңше емес, ойымша болады. Аско. Ливенко, ке бірге ойын көрексе оның орнына. Так, ойын қосылам да? Мен шамам. Сен публиктан шығып ютубқа ке, бірге. Дұрыс қыласың, публиктан шығып. Балаларға ойын берсін. Одан кейін саған Ливенко екеуміз
бірге бір атсамыз стримнен кейін. Кестік пе? Бір әріп қоямыз ба ортаға? Жігіттер, ел. Подписаться басып отырамыз жігіттер. Енді кіріп атқалар жігіттер. Бұл жерде бәрі қаралпай группалар. Өзіміздің ағамыз, ініміз бәрі. И ажапаларымыз да бар ішінде жігіттер. Қарындастарымыз да бар. Қыздар, и жігіттер сіздерге айтуым керек. 10% мүмкін қыз емес шығар, бәлкім как қыз андай женский аккаунттан кіріп отқандар бар. 10% сондай. Қызларда баршылық жігіттер, жоқ емес. Бірақымызда. И мен қыз баған демейді ғой. Оның үшін жігіттер абайлы боламыз. Бір-бірімізді сыйлаймыз жігіттер. Лишний сөз жазбаймыз, иә? И так-то сыйласып білеміз ғой. Шығама пауктан. Пауктан шықшаш енді. Шықсың. Как? Бірге? YouTube-ға кір. 25 команда, 96 игрок қазірде. 4 Pro деген команда, иә? Faster. Яқ, Маластер ма? Қандай? Қате жазып қойсын ғой сен? Рома Ластер ма сондай? Рома Faster ма? Фығылым керек еді анан, иә? Рома тезірек деген болатын еді сонда. Как? Сен сұрауың бар ғой, Аско. Мен ойымша, ешкімді елі топлық состояниеде емес ешқайсысы. Ұсылап бер алу керек мәлім уақыт. Сол команда күшілі болады. Так. Файт кірседі енді. Игрокларымыз. Нок. Фантерс және. Так. Арена ашығын көтеріп ашы шалсың. Қайдан білейін. Саған көрсетейін қандай екен ойыны. Вай, бұл мұнан бәрі қаралпап қой жігіттер. Вай, бұл. Е7 деген, е. Сондай да клан бар еді естуім бойынша. Так, тем Қарекең бар бұл жерде. Баха, Нинджа, Сұлтанбек, Майор. Елге, что там? Аман ғой жігіттер. Қалайсыздар, амансыздар ма? Так. Болады. Тем Қарекең. Майор, Сұлтанбек, Нинджа, Баға.
Bizga fight ko'rdik jigitlar, fight bu жерде. Тұрғызалға әрекет болды. Бұл жақта fight-тың көкесі. YouTube жаза. Бірнеше группаларға қарсы екен меніңше. Давай жігіттер, лайк басамыз, қолдаймыз. Тут связа. Youtuberlar ya. Что там? Youtuberlar to'xtasuvi ma bu yerda? Sen esi o'tirdi deb o'ylaysan ba? Marvet. Kulak сразу nega? Blue, you. Ne? Azındaki bir oyun şaşma. Yes. Az ayak varsın bana. İp koyamam kısmını. İp koyasın. Давай. Давай, Цеза саған заказдар келіп отырыпты. Мынау эксклюзив қой, расында, иә? Сен гәпіңді естідің ме? Пиво. Яқ, макака мынау. Hugo, Insane, Макака, Каптайн. Так.
Так, красавчиктер. Го. Так, эксклюзив. Жеті кел қазірде. Макака, Инсейн, Hugo, Капитан. Так, и подписаться вас жителер. Давай подписаться басамыз. Броин тосылмай кетті ғой. Че там абде? Жақсы емес пе қайта килге зор ғой. Если топ игроксар, ислерді қазірде. Я мен ойнасам екен. И мен звезда болып, как мені көрген қылатындай. И көрдік кешегіде, вообще так ойнатпай тастады. Так. Hugo, эксклюзив. Минус. Хи-хи. Эксклюзив. Подарок. Жаңа жыл соғалары. Жігіттер. Так, ойындар қызып атыпты. И лайк баспағандар жігіттер. Давай лайк басамыз. И сен лайк баспағансың ғой Жәмшит? Сен лайк баспай кетіп қалғансың, и подписаться баспай қойыпсың болмаса. Қалай болмаса барып тұрып өліп кете бересіздер. Білмеймін ғой, жодам. Білмеймін. Қалай кеп қойған. Кірмейміз дейін, рахмет саған дейді. Енді мүлет үшін күресер ма Жәмшит? Не дегенің о? Не деп атсың? Қайтып түсінейін сені? Я? И басқалар адам сөйлеп атып, сіздер айтқан кезде сіздер шыдай алмасалар, онда не керек? И басқалар адам айттым. Не ұстап бере алмайсыздар, жігіттер, өзіңіз істемеш бәйік. Как? Кланс, Фантом. Толик, красиво. Біз жерде как? Вообще так команда жетерлі, жігіттер. Мен тең деймін ғой. Рахмет, брат, мүлет емес. Өзінше қатайып, адам сағындырып, өзінше неғын білдірін кеп тұтты орнында, я, блядь, я, андай қап. Туынерін шығып тұрған шығар, блядь, сен. Жігіттер, давай лайк басамыз, қолаймыз, жігітлер. И бұл жерде бәрі қаралбай кірукілер, жігіттер. Подписаться баспағандар, басып отырамыз. Ұмытып кеткенлер, жігіттер. Енді кіріп атқандар бәрі. Қолап отырамыз. Біздер күннен күнге көбейіп атып, жігіттер. Ойын бермей атырды дейді. И сол үшін мен қызық қой. Соған шыдап бере алсаң, и басы жаққа барып, өзбектерге барып, смело барасың ғой турнирдан, е? И сен бұл жерде тоқтатпасаң бар ғой, Жәмшит. Эксклюзив. Вообще так. Қайналып, бұл жерден соған да шыдап беріп жүре алсаң, и өзбек турнирлерде смело арқаны айырасың. И мен топ жігіттер, конкретно мен өзім өзбекский турнирлерде, и бас жақтың турнирлері болсын, қырғыз болсын, и өзім сондай турнирлерде жақсы ойнаймын. Аңсат маған, вообще аңсат. Өзімізді қиналаман ең ішінде, жігіттер. Өзім таналаман. И соны көрсетіп беріп па, жігіттер. Несі қызық? 3 сквад келген қызық емес қой дейді. Соған шыдап бер. Одан артық случай болуы мүмкін емес қой. Насир? Насир? Так, жігіттер. Соған шыдап берсең, и еще ең күшті 3 командаға барып шыдап берсең, и ар жағында так қызық емес. Саған неше команда келсем. Кеше жақында Қазақстанның Титан ба? Титанның командасын көрдік қой, жігіттер, чемпион болған. И мен соң турнирін барып көріп бардым. И олардың үстінен 3 команда келді. Жолып кетті. 1 емес, 2 емес, 3 команда жолып кетті. 3 команда келіп. Минус болып қалды, уже так. 1 минустың өзі жетіп артты, и командасымен минус болды. Оларға ям руин болды. Топ 16-ға зорға кірген жерінен, и бірінші орынмен қайтты үйіне. Финал несінде бірінші орынмен қайтты үйіне. Молодец, вообще так. Бірде 16-ға кіре алмай жүріп, и баста көріп барған уақытында. Сонда турнирлерден көріп бараман жетер. И финалда көрсетті өзінің ойынын. Каргапа, лидеров мафия.
Так, енді қайсы командамыз бар? Миллион бар. Игоров Мафия, КЗ 13, Evil Nautilus, Tarzan, НТ. НТ деген қаяғы еді? Жетер. Батати ма? Как? Марио. Эксклюзив. Грот. Грот бар ғой мұнда біреуі. Эксклюзивтен. Мүмкін сол топ алып кетсе, эксклюзивтен атын шығар. Жетеріміз. Давай. Ойын көреміз. Так, как чудеса. Не о, шаршадыңдар ма? Көрің. Енді ұстап қалу үшін, басқа командалардың соны бермеу үшін ойнамайсыздар ма? Сіздер вообще так болды. Күнде смело ала береміз деп ойлайсыздар. Күнде таса команда келіп жатқанда вообще так қызықпайсыздар ма? Ұстап бере алу қиын ғой, жігіттер. Всем парекен, ниндзя, баха. Көрейік қане. Екі еуроп қойған екен қазірде. Да, рекорд қойыпсыздар. Әмір рекордсыздар дейсі. Есілерде ана бір рекорд жоқ, жігіттер. Соло рекорд жоқ. Соло. Айтайын сіздерге. Бір адам Абдулла ма? Баяр Абдулла деген еуропқа тиісті. 17 кил. Адам басына. Бір өзі сол килді слеп қойыпты. Қазірде 14 команда, 37 игрок. Так, Фурган, Нукус eSport. Так. Как Нашка, я? ХР игрока. Молодец. Минус. Корпус сложитель минус. Ол командный ойыным. Дегенмен енді рекордтың бәрі деп отырсыздар ғой. Енді соло ойында отқан жоқ па ғой? Ол командалық ойынның ішінде адам басына тиісті рекорд, ол да соло. Я 17 килл, соло адам вообще, как ол киллді сия алмайсың ұлыма? Макака. Просто соло дегенде, именно командалық ойынның ішінде Абдулла деген игрок 17 килл істеді. Мен соққа дейін соло өткіздім ба турнир? Практы. Енді соло, енді командаңыздың арқасында давай инсейн 17 килл қылсын қолынан келсе. Көрейік инсайннан 17 килл. Және 13 кланы. Кунград кланс бар бұл жерде. Миллион командасы бар. Қарақалпақ, төменде, ротациясына бірге асырып атырыпта. Кунград кланас. Және көрсетем бекен басқа командаларым қарсылығын. Мен өздеріміз қылған рекордты айтып отпан. Неғыса дейді. Неғыса немасасын білмедім. Мен де. Енді саған және бір рекордты жаңалау үшін саған айтып отпанда. Шанс. Макака. Сол рекордта бар деп отпан саған. 16 килл. Ең көп килл қылған игрок. Ол да практа болды өзі. Өздеріңізде көрдіңіз озатты. Есімде. Сол килл қылған уақытында сен өзің жаздың шартқа сол кезде.
Phantom. Car Маман. Бұл да контент мейкер. Eagle Not Eagle Динамо Not. Бұл вообще так кибер спортсмен ғой, Маман. Давай, жігіттер, позиция баспаған басып отырамыз, жігіттер. Давай. Командаларым көре алмай руин қылып атырсыз, сен де бізге тиісе бересің. Соған шыдап бер. Сосын өсесің. Давай, топ игроксыздар, топ командасыздар. Енді шыдап беріңдер енді соған. Сіздерге давай сіздермен жарысу үшін, сіздерде командалар көбею үшін әрекет етіп отырды басқа командалар. Біздер жоқ едік ол кезде, басқа командаларда жоқ еді. Бар болғанда қыла алмайтын еді. Ол баяғыда, ол қазір дей бермей жігіттер. Қазір баяғы өткен заманға кіріп кетеді біз жігіттер. Қазір бір зат қылсаң, олам өтіп кете береді ал жігіттер. Соның үшін Робинзон мен Жұмабайдың сөйлескендей болды ма? Қалай әбді? Мерси, что там? Амазан ба? Слабый командалар ойнады ғой дейді. Ол кезде Цезалар бар еді. Саған қандай команда керек? Сол матчта ойыншылар бар еді. Ол матчта злаулар бар еді. Одан басқа не керек? Мерси деген Сұлтан, сен бе анау? Что там? Ана Сұлтанға айтатсың ба? Болды, Сұлтан, УЧК. Біздер барлық командалардан толық кездер ісіледік бұл рекордты. Елем толық емес жігіттер. Ол кезде ДС бар еді, басқасы бар еді. XS та бар еді. Бар, ВСФ. Даже, ВСФ бар анеді, фул жүкті жоқырда. Маған файт көрсетіп отқан жер керек. Нукус eSport. Так, Жасик. Қасында және бір команда бар. Көрсетіп бер бары кетеміз, Так. Саитов. Гранатасын ұтуда. Немже түсті қасына. Давай жарылмады. Так, Саитов. Гроти. ВСФ ма? ВСМ. ВС. ВС-ны білмедім жігіттер. Так, қараймыз ВС-ны. Кім қарады? Кім көрді? ВСФ бар. ВС жоқ. Вис ба? Вис команд жоқ жігіттер. Саитов күту алуға әрекет. Ливинхо әркімнің психологиясы әртүрлі. Ойнасайшы сонда өйтіп налай бермей Excel дегенге дейді. ВС қаяқты. Ол да әммеңізгі дұрыс қой жігіттер. Өйтіп айтса отырып айнан пайдасы жоқ. Мен жігіттер, вообще так арқайын болып қалыңнан бар ғой, эксклюзив туралы бір екен. Кеше көрдім, Инсайнның ойынын көрдім, басқасын да көрдім, вообще так кіріп кете бересіздер. Сіздерге подаркы ма осыларға? Сіздерге жігіттер. Көзіңізге игрокалар кел болып көріне ма деймін, оларда как бүгін өлген именно как соқыр таяғын бір мәрте жоғалтады дейме, қандай еді? Сондай да жігіттер. Өздеріне қайта келу болғысы келмейді оларда адам сізге ұқсаған. 13 Чутник, Дони, Мерси. Так. Бұл командалардан көрсетеміз. Деп, Асылбек, Магнум, Вис Магнум, Коля, Асылбек. Давай. Қайтып жайласқан ма қызық қылып тұпты.
Так, өздеріңіздің кейін ошибкаңызды білесіздер. Так, Асылбектен жақын көреміз қазір, Асылбек саған көрінеді ғой. Так, UMP, Scarl 406, и бұларда 416. UMP. DM. Мияқта команда Нукус eSport 7 как бұлар жетер. Чо за біздер жоқта не файт болды бе? 15-ші команда кеп отырыпты. 16-13. Деп Асылбектен жақсы ойын көруіміз мүмкін, Асылбек, не істеп отырыпты Асылбек? Лутлау. Жақын болғанға файт көрсетем екен деп. Давай сөйтіп қолдап отырайық. И біздерге жақсы файтлардан көрсетеді, Сен алдыңғыдан кейін көтің тұрсып жүрма, дейді. Қайсыдан кейін, макака? Қайсыдан кейін? Есаттак, естіп қалмаймын ал. Ұмытып қаламын ал. Жасик, Нукус eSport. Маған хамме команда бірдей. Эксклюзив Крут. Крут па? Крут. И ол да қарап тұрмайды. Так, 3 кило есі, жақсы зажим. Ред клан игрокларына. Ой, айта бер. Маған бірді кім олсен бірді қылып қойып беді. Шөрник олу. Рэкетті. Ешкім не жазғырады, не жазатын жоқ. 3 команда, 8 игрок, Жақсы. Топ 6. Бұл жем жоқ, как нормальный бар. Болмайды бұл жерде. Айта бердім, болмаса өшіп тастаймыз. Жетем сила, жетем сила. Как? Судысы. Симзик. Жасик. Бата. Қандай атың вообще да қиындық, Фул бұлар. Толық командасы. Алдыңда жүгіріп тұға. Чөт. Так, кіріп барсаң болады, и ана игрокы төменде. Давай. Ататак. Минус. ВСФ. Excel села. Excel села. Сен сол уақиядан кейін өзгеріп кеттің де. Мен ешқандай өзгерген жоқпын. Өзің солай ойлап отқан шығарсың. Так. Мен ешқашан өзгермеймін, жігітлер. Каракалпақ, сонаның сыртында. Сондай өзің килін алуға әрекет. Сен как стримді толық көрмейсен, именно тек өзіңе керек жерін көресің. Одан кейін өзің аласың. Мен хамме команда айтамын. Макака. Архейін, бір жазылы, бір практ қойып, бір қарап отырсың. Арқайын бір. Одан кейін көресің. Со, хаммесі. Білмеймін. Қазір практ таусылады, и практ таусылған кейін көреміз. Так, жігіттер, ВСФ-дан топ. ВСФ-дан және бір топовый командамыз шықты, 10 килл. Зор, жігіттер.
Так. Жігіттер, давай қолдаймыз жігіттер, максимальный, бәріміз лайк басамыз, подписаться басып қолдап отырамыз. И ВСП-дан топ 1 көрдік. Зор жігіттер, таза команда. И оларда тайланған, и көрдік. Күнде әсіне жақсы нәтижесі өсіп барды. Так, и қалғаларын таныстырамыз жігіттер. 0, 0, 0, 2, 4, как 6 кел. Фуркан, Нукус eSport. Leader of Mafia, Patriot Gaming, Каракалпак, и бұлар Patriot Gaming. 4 кел жігіттер. Red, Сезар, Усманов, Дебека. Red командасы жігіттер топқа іліп жүрді. Жақсы. И олардан көреміз топ. Олардан топ күтіп қаламыз. Жақынарда 5 кел. Бұлада 13 клан игрокларынан 4, 2, 6, 12, 13 кел, Мерси, Шутник, Nexus, Гордоми. Жақсы 13 кел. И одан кейін эксклюзив, Десата, Клодли, Жеті, как? Бұлардан 5 кел. Конрад Кланос, GTA Patriot Gaming. Так, промо команда кен қазір бұл жерде 8 кел. ВС 0 кел. Кера Эвел, Зен Найт, Миллион, Ажел, До Нейк, как 2 кел жігіттер. жетем 1 кел. Тем Харикен 6 кел жігіттерімізді. Да, жігіттер, Тем Харикен. Топ көрек жігіттер, топ. Кер Маман, Динамо, Про Мастер, Про, 4 Про командасы, и Вилнотилон Маман как контент-мейкер болды. Жақында бастайды өз стримларын. 5 кел. Энта қандай команда, жігіттер? Энта. Ред командасынан топты да аларымыз еді. Давай көреміз жігіттер. Құтқаламыз. Қарекен қоңырақ 2 кел. Энта деген командамызды қосыпты таздан. РК и қарапайым Қарекен РК болбайыз. Как бұлар жақсы тандем қылып отырды. 5 кел. Как жоғарда елем, жоғарлау топтарды көреміз. Құтқаламыз. Пэм, Тиди, Эдвард, как бұлар 2 кел. Стар командасы 2 кел жігіттер. Темов Хантерс 1 кел. Сығал, Тентак, Ламберстем, Прайм, Қарекен. Эксклюзив, Инсейн, Каптайн, Хьюго, Макака. Не болды жігітлер? Давай, харекет көрек. Эксклюзив топты көре алмай жатырмыз ақырғы кездер жігітлер. Не болды? Только гапсөз или ойын? Екеуін бірін сайлаң жігітлер. Эксклюзив. Ютуберлер 0 кел. Evil Notилон, Коба, Банкай как 0. Темов Хантерс, жылалар. Бірге Марвел, Кокайт бар. Алдың ойынымызда топ 1 көрдік, 19 кел менен. Қазіргі ойынымызда 23 орында жігіттер. Көрдіңіздер жігіттер, бір ойында стабильно ұстап қалу қиян. Алдың ойынымызда 1-ші орында жүрген команда қазір 23 орында. Шакенов, да? Энта және бір игрок бар екен. Да, Мисунтан, Мико, как бұлар 1 кел 24-ші орында. Зиян жоқ жігіттер, алдыда көрінеміз сире. Венес, как Линджа. Элбой, Фалкон, Исламхан, как 1 кел, зор. Қазірше болады жігіттер. Болды. Өздеріңіз білесіздер. Эксклюзив. ФСФ. Топ 1 жігіттер, зор, 10 кел. Жақсы бәрі. Топ командамыз және бір санға көбейді, жігіттер. Так, мен де менен айта аламын, жігіттер. 13 ең көп кел қылған игрок, сол ойынымызда ең көп кел қылған игрок көрсетіліп отырды бізге. 13 клана, Мерси, 6 кел. Так, әмес тактичный ойын көтті, жігіттер. Эксклюзив, Макака. Ең жақсы игрок атанып отырды қазірде. Лучший компанон. Так, Батат, как Агиям деген, да? Последний кров. Ақырға келді алып атқан игрокымыз екен. Болды. Көреміз. Кейінгі ойын. Жігіттер, таймыз ба? Так. Кіруге үлгерген жігіттер. Болмаса қалып кетеміз.
Так, жігіттер, неге қолдау жоқ, неге лайк жоқ? Неғайын, кешегідей басламай қалайын ба, жігіттер? Го, Эрангел. Давай, лайк жоқ па? Не деп бастаймыз? Қолдау жоқ. Иә. И значит, прак керек емес та, жігіттер. Прак керек емес. Неге прак как жігіттер? Қолдау жоқ. И мені қолдан келіп отқан жоқпын жігіттер сіздерге. Бұл жерде қарапайым игрокlar ғой жігіттер. Бәрі өзіміздің игрокlar жігіттер. Давай подписаться басайық и лайк басайық жігіттер. Қолдайық өзіміздің игрок бәрі. Өзіміздің кибер игрокlar жігіттер. Да, оқырманымыз деп. Я, сен қазақшасын жіберіп қалдың ғой, леген ондай болмайды олай. Я, білемін сіздерге. Сұлтанбек сіздерге керек екен. Активтер зор. И басқалар керек емес қойды да. Шоха, молодец вообще так. Так, жігіттер, 90 лайк болмаса басламайды ол. Расы. Не ғой, әдет өп кетті ме, не өп кетті, жігіттер түсінбей қалдық қой. Сұрап алатын болдық қой, жігіттер. Давай, жігіттер, актив көтереміз. Не, жігіттер. И мен де как тез басап, тез толысым кеп тұрыпты. Сіздердің қолданыстан келеді жігіттер. Активпен 60 сапер. Актив дейді. 60 не істесең, ана жерде как группаға не қос, 10 еріп ойнатылып атыпты. 100 адам қос, и бір номерді алып ал, болды. Сенде шанс бар. И как 3 номер, 4 номерді алып тастап, вообще так таныстарың айтып қосырып, 20-30 адамны смело қосып береді таныстарың, яқ демейді. 20-30 адам қосып жібер группаға да. Арқайын қосып жібер жігіттер. Арқайын 10 еріп қойың. Біреуін, хотя біреуін аласың арқайын. Бәрі аңшады. И жігіттер, 90 лайк болса басланбайды жігіттер. Серьезно. И практик осы жерде толысып қойсақ та болады арқайын. Левик тақмаймыз, басқасын тақмаймыз. До конца ойнаймыз, кешегідей жігіттер, бірақ өздеріңіз қоламайсыздар ғой. Лайк жоқ қой жігіттер. 90 лайк болмаса жоқ жігіттер. Серьезно. Лайк болмаса болмайды ол. Сені адам өлеменсіз қозғайтасың білетсің. Я жігіттер, серьезно, как сіздің бәріңіздің қолдарыңызға келіп бұзады. Так. Да, жігіттер, ұмытып кеткендей бар шығар. Маған да керек емес, бұлардың қарпақ жігіттер бәрі мәжбүр емес жігіттер. Қазір неше лайк? Қазір 74 лайк. Сіз біз бәріміз қарпақ игрокарын көтеру үшін ғой жігіттер. Тез басайық жігіттер, уақытымызды тезірек ұтамыз, тезірек ұйқылаймыз. Уақытын ұтамыз да жігіттер. Так.
Асырбек, Джокер, рахмет, жігіттер. Қалайсыздар, амансыздар ма? Баршаға ассалаумағалейкум, мені көріп отқан. Рахмет. Қазір ашылады. Біздер күтіп отырмыз, 90 лайк болуын, Асырбек. Халық қарап отырып та, құра қарап отырып та, қолдау жоқ. Онда қарап отқан не керегі бар бізге? Қолдасаңыз, давай, жігіттер, до конца осамыз. Біздер қарапайымдыларын қолдап отырсаңыздар, тоқтамаймыз. Давай 15 лайк. Сразу, жігітлер. Сенің қолданысың келеді. Рамазан Қалибеков. Уалейкум ассалам. Ассаламалейкум, жігіттер, баршаға ассаламалейкум. Енді кіріп отқан. Давай, қолдап отырамыз. Давай. Қолданысың келеді, жігіттер. 90 лайк болмаса басылмайды ал. Бірақ. Болмаса осы жерге тоса, жігіттер, айтылып өтілді. Давай. И ашамыз. Неге ашпаймыз? Жігіттер, ешқайсы картаям ашылмайды. Ешқайсы картаям, ешқайсы программ болмайды. Қарылпақта бір-бірін қоламай деген жігіттер, ешқайсы болмайды сол. Жігіттер, рас қой жігіттер, расы, как өзбектердің как тартпайтын видеоларына и тартпайтын затларын көріп лайк басып жүрсіздер ғой жігіттер. И давай өзіміздің қарылпақ бірақ лайк басайық. Өзімізді как басқа жаққа шықпасақ, ютубтың не керегі бар бізге? Өзіміз қоламасақ. Как? Нац айырма. Бекзат Исмаилов деп жатсаң. Мынандай нац айырма деп жатсаң. И нац айыр дегенде өзіміздің өзбектер. Сіз өзіміздің өзбексіз. И басқа жақтың өзбектеріне айтып отпын. Как? Өйтіп неғатын болсаң, өзің көліңе ала беретін болсаң, кете берсең болады. Қайтып түсінсің, сөйтіп түсін. Біздер түсіндіруге әрекет еттік. Давай жігіттер, лайк басамыз, қолдаймыз.
Жігіттер, мынандай да, өзіңізді қолыңыздан келетін зат айтып отпын. Давай мен 200 лайк болмаса деп отқан жоқпын, жігіттер. Такой-то бір 90 лайк, жігіттер. Әмме зат қолданыстан келеді сіздердің. Бәрі өзіміздің бекарға емес, қолыңыздың ұшында тұрған зат. Как бізге қолау керек? Қарбақтың игрокlara бәрі, жігіттер. Давай. Бір карта емес, давно тындырмаймыз, жігіттер. 2-ге шейін өткіземіз. Смело, 2-ге дейін арқайын болады. Давай тындырмаймыз, жігіттер. Бәрі сіздің қолыңыздан келеді, жігіттер. Қолау келеді, анық. Өзіміздің қаралпақ, жігіттер бәрі. Давай да қаралпақ сыйла, жігіттер. Как өзіміздің бәрі игроклар. Үш басламаймыз деп жатқан жоқпыз. Бізде ақырда ешкім тұрып береміз. Қолау жоқ. Қолау жоқ болса неге істейміз бәрібір. Бәрі қаралпақ игрок. Басып. Жігіттер, давай подписаться басамыз, жігіттер. Біздерді жетіп алу ықтималыңыз жоғары. Вообще так, телеграм группамыз, телеграм каналымыз Қаралпақстан киберспорт, өзіміздің игрокlarымызды қолдау үшін ашылған. ютубымыздан сол үшін ашылған. Просто так аты басқаша англисінше аты жазылған. Көрсетіп беру үшін, басқа елдерге бізден көрсін деп, біздің игрокlarымызды көрсін деп алып шығып беру үшін, жігіттер. YouTube каналымыз тез рекомендация шығу үшін, жігіттер. Солай қылып қойыппыз. Давай, жігіттер, 90 лайк болмаса басыланбайды прак. Сізден 5 лайк ғана қалды, жігіттер. Давай, 90 болған жоқ, 85 ғана лайк болды, жігіттер. Бәрін бақылап отырыппыз. Лайк үшін емес бәрі, просто так, жігіттер, рекомендация шығу үшін, өзінің системасы солай ютубтың. Давай, соның өзінің как системасын сындырып пісек, жігіттер. Мұны қаралбақлар мияқта не істеп кетті, жігіттер. Мынау қайран қалсын, жігіттер, басқа елдер, біздің қолымыздан келеді, жігіттер, бәрі. Мирамар, как жаңа екінші карта, үшінші карта басамыз керек, жігіттер. 90 лайк, 4 дана лайк қалды, жігіттер. Давай. Қазір кіріп қалады, жігіттер. Лайк, коммент жазып қолап, давай басайық дейміз, жігіттер. Подписаться басамыз, жігіттер. 4 қана лайк қалды, жігіттер. Да, Қаралпақ сыйла, жігіттер, тоқтамаймыз. Прак басылай ма? Прак басылайды, жігіттер, тоқтамаймыз, олы ма? Просто так, қолы жетіспей отырыпты. Біреу қоламаса, өзіміз қоламаса, қор далаға шығудың не керегі бар, жігіттер? Солай ма? Өзімізді біріміз қоламаса, көрсек. Давай, жігіттер. Сіздердің как көп зат күтуі болады, бәрі зат қолданыстан келеді, жігіттер. Давай, жігіттер. Қолданыстан келеді бәрі заты. Өзімізді Қаралпақ сыйлауы, жігіттер. Өзіміздің бәрі Қаралпақлар. Қаралпақлар білемен, жігіттер. Көрген, білген жерінде бірі-бірін қолап келген. Давай, жігіттер. Өздеріміз, жігіттер. Бәрі шеттің еш жоқ. Өзіміздің игроклар қолаймыз до конца. Тек қолдау сұраппыз, жігіттер. Өзіміздің Қаралпақлар бәрі қолдау. Кеттік, жігіттер. Лайк тындырмаймыз, Оларыңыздан келеді бәрі. Салам, Қазақстаннан. Шах, да, Қазақстаннан. Біздерді, как жігіттер, мынандай таныстырып кетсем болады. Бірінші орында Өзбекстан. Как Өзбекстан аудиториясы. Өзбекстан дегенде өзбек емес, өзіміздің Қаралпақ қой бәрі. Өзбекстаннан көп адам көреді. Бірінші орында одан кейін Россия, одан кейін Қазақстан, одан кейін
Қырғызстан, и одан кейін Тәжікстаннан көреді екен. Тәжікстанды как вообще так тілін адам түсінбейді жігіттер. Қалай ғой? Тәжікстандағы қарылбақлар бар ма сонда? И қалалар бар вообще так. Екатеринбург дейме вообще так. Біз білмейтін қалалар бар. Давай жігіттер, лайк басамыз, қолаймыз. Өзіміздің қалалар как адам білмейтін қалалар бар жігіттер. Көрсек болады. Статистикасын тастаймыз жігіттер. Көріп хайран қаласыздар. Қарақалпақстанды жан-жақтан көреді екен. Рекомендация шығып жатыпты жігіттер. Видеомыз. Бір ғана лайкпен жігіттер қолдап отырайық. И подписаться басайық жігіттер. Ұмытпаймыз, и өзімізді YouTube каналымызды жетіп алуымыз ықтималдығы бар. Қарақалпақша емес аты. Рекомендация шығу үшін солай көп жігіттер. Ерангел го. Ерангел жігіттер. Давай. Қарақалпақ сыйла, да? Қарақалпақ сыйла жігіттер. Кеттік. И бәрі өзіміздің группалар көрсетеміз. Да, 90 болды. Сіздердің қолдауы как сөйтіп қолдайса. Сөйтіп қолдаса қолдайтыңызды біліп қойдым жігіттер. Так, Ерангел. И да, қолдап келген өзіміздің группалар. Кеттік. Тез кіреміз, я YouTube-тағылар. Сіздер үшін жігіттер бәрін көрсетіп беріп қойпан. Міне YouTube-тағылар. Кеттік, кіреміз. Да, расы жігіттер. Мұна қолдау болмағанға мен өзім как өжет болсай жақ болдым вообще так. И мынау не ашып как әмме сонша қарап отырып қоламай ма деп жігіттер. Қарап отырдым. Да, Қарақалпақ сыйла жігіттер. Өзіміздің қарақалпақлар әне. Кеттік. Біздің стрим снайперлерім, давай. Давай үшінші ойын, как жақсы настроениемен басылып алдық, кеттік. Да, зор қолау бетон. Оқылау бетон деген ұқсап кетті жігіттер. 78-75, как. Уже кіріп болды. Панда, виз панда, саған 6 медал. Қызыл тұрси дейтін беді, кішкентай кезімсіз жігіттер. Как жігіттер, қолап, старт, ойын басы жақта кетті. Тілдің себі шып кетті жігіттер. Мен алдырап қалады да мына қолауларды көріп жігіттер. Не қолауды бә? Сонша қолау өзіміздің. 23, 24, 22 емес. Бәрі соған тур келеді. Телеграм группаям жазып болдың ба? Жазбай тұр. Так. Жігіттер, давай қалаймыз өзіміздің қарақалпақлар. Лайкты давай бомба қаламыз елем. Рекомендация шығамыз жігіттер. И әр қаладалардан көріп отырыпты біздерді. Рекомендацияға шығып атқан анақ статистикасын қалесеңіздер тастап беремен. Тұрыпты статистика. Россиянға не бір қалалары бар жігіттер спискада. Ой, қайран жігіттер. Ояқларда қарақалпақ бар ма деп. Россияда ваша бірақ Тәжікстанда не істеп жүрді? Мен қызыға. Болды, как? Байқап отырмын ғой бәрін. Меға күтені ғой. Так, үшінші карта. Давай. Кеттік. Кір. Зайнап. 30 игрок уже, 35. Жігіттер, давай. Кіреміз. Кешіп қалу тұмалыңыздан бар жігіттер. Много людей из Каракалпакистана. Free people in Каракалпакистан, де? Жігіттер, как англисинчада шамал түсінемін. Оқыған затын түсінемін. И орысшаем түсінемін, жігіттер. Жігіттер, қалайсыздар ма? И басқа жақлардан, басқа елдің юркларымен жігіттер, бірге қылсақ. И басқа елдің юркларын Азияда қолақ қылсақ, жігіттер. Давай ма? Келістік пе? Қарақалпақлар құяштың ішінде де бар, ойламай. Айыр жердің бар ғой. Сұлтанбек.
Quest'in іші дейсің ба? Еріп тастадың сен ал. Так. Бәрі қаралпа жітер. Қолау зор. Бәрі актив. Бәрі бомба жітер. Энто деген клан екі слотты алып тұрғы. Ши. Қақта энто? Үстіне жалбаға басар ма? Энто. Наркотик тиям дей ма? Яқшы қосамыз. Басқаша тиям жер. Энто. Мен нукус тиям деп оқимын ал жітер сәрді. Рахмет, бро. Өлем. Олай жазбасын. Не жазқойсың сен, ей. Не жазқойсың 86 игрок житер. Так. Актив зор. Так. Как, блядь, долбоёб, блядь. Қарама. Так, біздер мәселеміз бар. Біздерге вообще так прикольный хабарлар жетіп келді. Бұл жерде қаралпақтың игроктерінің бәрі бар жігіттер. Солай ма? Так. Ред командаңда тұр. Шығарып жібер, ред командаңда тұр, командаңда. Жігіттер, ешкімді айырмаймыз. Ой, 98 игрок көп кетті ол жігіттер. Бұл жерде бәрі қаралпақ игрок жігіттер. Ешкімді шығармаймыз, әмесі өзіміздің команда. Қашан шығарамыз жігіттер? Еш команда айырған жоқпыз, соққа дейін жігіттер. Өзімізден ондай. Қашан бір команда, бір игрок, командамыз игрок кіре алмай жатырды десе, жігіттер, қашан теклеріңіз бірдей болып, лишний как игрок кіріп қалса, сол кезде шығарыламыз. Кім болса ем ол. Бізге тегі бірдей қаралпақ командалар жетілісіп шығу керек. Тегіңіз бірдей болмаса, кім шығарсағам шығарылмаймыз. Бізде как сондай. Бісміллә. Сұлтанбек, не істей жазбайсың? Командам кіре алмай жатыр. Әмин, молодец, бір бала. Как шығарып жіберді, ред командаңда тұр. Рейд ба? Ойбу, ондай шығарып жібер деген сұрайды. Қойшықтыр, қойшықтық. 56 минут бар, бірақ деген мен 100 игрок. Неге? Басадық па, жігіттер? 101-ші игрокты күтпейміз ға. Қалай, братан? Карим Бензема? Чо там? Жаһан чемпионат таманса тамалып алдың ба? Финалды көрінбедің ғой. Жігіттер, болды ға? Как? 16-шы біріншісі кек дейді. Как ешкім кек қыламаймыз ғой? Бәрі бір жігіттер. Ол читер емес ешқандай. Бәрі бір вейс командаңсы жігіттер. Ол жақсы игрок. Читер емес. Просто так. Бәрі бір команда сол игрогыңыз васа кіре алмайды қазір. Бәрі 100 игрок. Туры ма? Жігіттер, мені кешіріңдер. Кеттік. 98, как мынандай қыламыз. Жігіттер, себес потерямен жігіттер, әммеңізді құтылықлаймыз. Бомба, кеттік. 100 игрок.
Jigitlar. Жігіттер, связь. Қатқан связьбен барыңызды құтлық қылаймыз, жігіттер. Ой, Цеза, рахмет, ондай зат айырамыз ғой, Цеза. Бәрі же тактический ғой. Рахмет, от души. Да, біреулердің ішіп көре алмайды. Іші жанып отырыпты. Так, жетіскей отырыпты. Естіп қуанып отқансың ғой, так. Так. Да, мен ойымдағыдай емес, сондай жігіттер. Как жаңарақта бір қолай сөйтіп өтсек қойды, содан шығып кеткен қуандым. Өзіңде шалалар болып қалды. Қазір бәрі зор. Рахмет, брат, от души. Көзіме жас келді. Жазасыз ғой сен, рахмет. Брат, неге шағап жібердіңіз? Яу, YouTube.com. Мен ешкім шығармадым ғой. Бір данаям игрок шығармадым, жігіттер. Расы. Әммеңіздің хақыңыз бар. Кел енді бір сенің өзіңден мынандай болған шығар. Ешкім шығармадым, YouTube.com. Өзіміздің игроклар ғой бәрі, неге шығарамын? Так, жігіттер. Зиян жоқ, өзіңде связь потеря болып қалған шығар. Білмеймін, неге тұр. Мирама десек, Мирама карта загрузка істемедің дейтін болсақ, білмедім. Неге кіре алмай қалғанда? Не болды? Оу, мен ешкім шығармадым. Evil Not Alone ба? Бір данаям игрок шығармадым. YouTube.com арқайым бола бер. Өзіңнен болған ол зат. Расы. Ешкім шығармадым. Ешкімге тимедім. Қарасам 100 болған екен. Ойланып қалдым. Қазір анерде бір игрокі, бір тегі басқаша, басқа орнына өзінің командасы қосылады дегенмен бәрібір 100 адам болып толып қалып отырыпты. Бәрібір командасының игрок кіре алмайды. Соның үшін баса берсе болады. Ояға өзіңіздің айыбыңыз. Тез кіре алмасаңыздар, жігіттер. Себебі ерте кіріп жайласу керек, жігіттер. YouTube-та, жігіттер. YouTube-ға тастап отпын. Азғантай уақыт ұстап тұрпан. Сіздер кіріп алуыңыз үшін, жігіттер. Telegram. Кейінен тастап отпын, жігіттер. YouTube-та активлеріме, жігіттер. Актив отқанларға бірінші кіріп алсын, арқайын жайғасып алсын деп. Соның үшін YouTube-та байқап отсаңыздар болады, жігіттер. Так. Давай, жігіттер. 100-ші лайк тосқан адам, игрок емес, ең әуметлі игрок. 3-ші картамен 4-ші картамызды, жігіттер, айырып тастайды ғой, жарып тастайды ғой. Давай, жігіттер. Олаймыз, Так, Ярасик, 1686. Как, жігіттер? Басқа карталарымыз неге ашып өтіпті? Түсінбедім мен. Басқа игрокларымыз. Что-то қандай баг мынау? Так, жаңа ашып отырыпты. Ой. Раттемор. Қандай баг мынау, жігіттер? Так, қазір бәрін көрсетіп береміз. Оған аз ғана уақыт керек дейді. Danger Esport деп қояды дейді. Дебек ба? РК Волбес.
Миллион. Жел. Миллион командасы вообще так білмеймін, негедір слабый болып тұр ғой жігіттер қазірлері. Ярко. Қалай қосыламыз? Қарапақ команда. Командаң фул ма? Команда деген айран қылатын. Түсіндіріп берің. Бұған ID пароль жасаған кіре беріңіздер. Илажуса тегі бірдей жерге қосылмайсыздар, Грот қақыра. Грот. Ой, білмеймін жігіттер қазір осы так. Активтігімізді қарап. PUBG түсіп қойды ғой. Пин көтеріп отыр екен ғой жігіттер. Неге? Так. Так, қазір бәрін туылаймыз жігіттер. Ондай қыламыз, Қазір көрсетіледі жігіттер. Давай жігіттер, 100-ші лайк. Неге пассивпіз жігіттер? Неге өзіміздің игроктарға кезде қоламаймыз? И өзіміз как? Осы тек. Өліп қойған контент. О, конкурент кланс игрокқа. Террор. Ред кланына қарсы. Ред біз стар ғой, өзіміздің стар. Жігіттер, как? Келіспей таппаған контентлерді көреміз ғой, өзіміз как? Өзіміздің игрок дегенде неге жігіттер? Олау жоқ. Неге? Неге? Жігіттер, қолап кетек. Тема қандай бұл жақта құтырып атырыпты. Жігіттер, өзбектердің таппаған контентін көреміз ғой. НТ, Каптайн, Павло, Пола. НТ деген жігіттер таза команда екен. Бірақ неге бұл? Тек біздер үшін таза команда ма деймін. Так, наркотик командасы екен. Болады. Аты как қандай команда болғанмен сексуальный емес. Так. Және қандай? Какой-то файт бар. Бізге файт керек. И бұл жерде файт болуымыз ғой. Эйзенлот его. Банкай. Игрока. Давай лайк басам жігіттер. Өзіміздің игрок бәрі. Банкай минус. Так. Жақсы ойнады, иә? Им білмеймін, вообще так жігіттер. Командасы файтқа кірістірмеген. Пинг деген атасын басып тұр ғой жігіттер. Файтлар таусылған екен. Как? Енді. Жаңа жерде көрсетіп көре алмай қалдық қой.
Өзбекшалар не істеп жүр ғой? Қазір көремін. Чуть-чуть интернет потеря отырыпты. Bir tekstürünü açıp бере алмай тұр. Жиырма бір команда 66 игрок. Командалық ойын қазірде. Есеп кітапқа тура келсе. Узбек села. Көреміз, Узбек села қыла алсам ба. Нукус спорт бар игрока. Часик. Так. Зор енді, е? Орны түсті. Давай. Жасик. Қызыл қалпақ. Ішінде мумия. Так. Нукус спорт. Жасик. Жене. Как? Ясная. Ясная поляна. Поле так. Ног бір игрока. Бірақ бұл қасында команда бар. Читкер, Манчестер Сити, да? Как Бордер Хьюго көрсетсе братан. 6-шы Тима слот дейді болды. 6-шы командада ма? Мұнда ғой Бордер. Как просто так. Адам азай көріп қойды, как елі өзіне метр житір. Өзбекстанның связі болған. Реген өзгеріп атыпты житір қазірде. Сол үшін сондай батыпты. Міне Бордер. Вес командасын күтіп алуға жақын деген жігіттер бұлар. Вес командасы игрока бір өзі сквадқа қарсы тікке тұрыпты жігіттер. Қайтайман дейді ғой атак. Че, давай қатысамыз до конца деп тұр ғой. Жігіттер, давай жігіттер, енді кеп атқан жігіттер, баршыға ассалаумалейкум, давай подписаться басып қоямыз каналымызға. Күнде файтер болады. Бүгін негедір интернетке проблема болып тұрыпты. Дұрыс санама деп едік, сонша күннен бері жігіттер. И подписаться басып қоямыз. Өзіміздің бар қарылпақ юрклар, бар қарылпақ кибер юркларымыз бұл жерден бәрі көтереміз, бәрін көтеруге әрекет етеміз сіздермен бірге. Қолдап кетейік жігіттер. 100 лайк менен қарылпақ сыйлай. Молодец, Атабек Кайпанов. От души. Көп жаса, от души. Рахмет жігіттер, давай қолдаймыз. Біздер ақырына шегем. Барамыз, қолдан келгенше күнделікті жігіттер. Осы жерде емес. 21:00-ден бастап жігіттер. И подписаться басып қоямыз. YouTube каналымызды ынтымағыңыз жоғары. Так, өзін пайдаланып қалды, Коля. Бір ғана қатемен жазалап тастап отырды, андай. Өзінің ошибкасын сабақ беріп тастады жігіттер. Бір дана ошибка істеу жігіттер көрдіңіз, қаншаға түсіп атқанын. И басқа жақларда файтлар. Меніңше, Рожектің тауында файт. Лубек, Нукус Киберс, Еспорт. Киберспорт емес, Еспорт бар. Киберспорт бар, и ол да басқа командамыз. Как 95 деген клан игроклары кіріп баратып жігіттер. Момента море. Как жігіттер, бұл команда жаңа топта көрдік алды ойынымызда. Байқадық. 4 кел қазірше команда сағында. Келлер есағын. Өліп біттім ғой. Зиян жоқ. Сен қолдап отырса, сен қолың мияқтау ғой, сенің жерің. Сенің местің мияқтау ғой. Так. Тема Фантер ротациясын баса жіберіпті. Семсектен көреміз. Семсек. Руслан, Лил Памп. Қазірді.
Tema of Hunters. Қазір толық кел командасында. Жігіттер вообще так бөліп қойған не болды. Давай. YouTube цияда Tema of Hunters. Так, жақсы болды, е? Зор болды енді, е? Жігіттер. Так. Tema of Hunters игрока. Цяза. Жігіттер, давай тек бірдей қылып сұлулап, жігіттер. Команда болып кірейік. Ой, бля, ауызбіршілік деген бомба ғой мияқта десің, жігіттер, басқа елдер. Рекомендация шығып, жігіттер. Басқа елдерден де көріп атырыпты біздерді. Просмотр много вообще көп. Бізде тоқтамасақ еле ар жағына дейін жетеміз, жігіттер. Жігіттер, қазірше MVP 60 US, сіздердің активтілікке қарап, жігіттер. Қойылып отқан сумма көбейеді. Әмесі сатыланған, жігіттер, вообще. Одан кейін ERP керек деген жігіттер. ERP неге қоймайсың дегелерге, жігіттер. Әркім өзінің минетіне жараса, жігіттер. Группамызда 100 игрок қосасар, как группамызға 100 адам қосасар, и бір номерге ие боласар, жігіттер. Как, қазір көреміз, как SSR PUBG. Комментін оқыдым, как мынандай. 100 адам қосылса, телеграм группамызда бір номерге ие боласар, и одан кейін жаңа жылға өтер кешесіз, жігіттер. Сізде full 5 күн уақыт бар еле. 5 күнде 5 номер арқайын аласар, жігіттер. И сізде арқайын гарантия аласар. Біреуіз, как жораңызға, таныстарыңызға айтып, как жігіттер, мынандай біреуіңіздің орныңызға 20-30 адамнан қосылсаңыз да вообще так аңсап қой. И бір ERP смело жігіттер, арқайын. Осы сөз алмасаңдар, кейінгі сөз аласар ERP-ны. Главный UC-ні алып қоясар. UC салып беріледі. Менімше қанша номер алсақ сонша вообще так 5 номер алсаңыз, жігіттер. И сізге 5 ERP осыдан 5 ERP 5 номеріңізге 5 ERP түсіп кетсе, 5 ERP-нан сізге беріледі, жігіттер. Осыдан кейін қандай карта? Каракалпак сила. Осыдан кейін Мирамар, жігіттер. Давай, жігіттер. Қолдап кетеміз. Так, YouTube, CSA Tema of Hunters 13 команда, 36 игрок қазірде. Grot эксклюзив. Жақсы ойын көрседі. Мамонт, GTM Nexus, как байқауда. Grot. Давай, ойын. Кеттік, подписываться басып қоямыз. Мирамар үлкен ғой. Мирамар үлкен емес, Эрангелмен бірдей, жігіттер. Енді қосылып аттым, Қарақалпақ сила. Давай, жігіттер. Рекке шықты ма, қайтында болдың біздерді? Қарақалпақ сила. Болды, ассаламалейкум, жігіттер. Енді келіп атқаларға. Қайта сәлемдесем, себебі как біздерге. Har 1 минуттан десек те адаспаймыз, жігіттер. Тазадан игралар келіп атыпты. Тазадан өзімізді аға інілеріміз, браталарымыз, ағамыз, ініміз, жорамыз келіп атыпты, жігіттер. Ханымыз келіп отырыпты. Сен маканда болдың, эксклюзив кіру. Мен Хусяр 01 болды. Прагымыз жігіттер. Үш жерде ID пароль тасталынады. Бірақ YouTube канал мен Telegram каналымыздан бар. Telegram канал мен Telegram группамызда бар. Тіліміздің зербам шығып атыпты. Тыңбай сөйлеп атырмыз. Міне, соған қосылып қоясаң, күнде YouTube каналдан жүйті болуы мүмкін. Telegram каналда жүйті болуы мүмкін. Киберспорт Карпак сілсің шығады. YouTube каналды жүйті алуының ықтималдығы жоғары, жігіттер. Подписаться басуды ұмытпаймыз. Рекке шығуымыз үшін аты басқаша Қарақалпақша емес, Extraction Game. Рекке шығуымыз үшін, басқа да Қарақалпақ игроктерін басқа елдерге көрсетуіміз үшін соған мәжбүр болдық. Бәрі зат ойланған, жігіттер. Сіздерді қолдап поддержка кетсеңдер, жігіттер, жүдә жақсы болар еді. Сіздердің қолдау күтіп қаламыз. И басқа да контент мекерлерді асти шығарып бастаймыз. Неге жоқ Қарақалпақта? Бар, әммесін көрсетеміз, жігіттер.
Hammasi spiskамызda бар. Эксклюзив кроч. И басқа да файлдар көрсетеміз. Тима и және Энті және кім бар? 13 Вес Ербол Бейсенба как және Ред командасы бар. Hammasi ротация әмілге асырып отырыпты. И бұл жерде ZR қайтып күтіп ала алады. Көрейік қане. Қайтып күтіп ала алады. Қандай игрок? Что за интернет вообще так? Минус. Каракалпак тарифный. Да, вообще так топ игрок был. Рэй. Да, Тамара Абдыгафарова. Мен біліп отырмын бәрін жігіттер. Соның ішінде лишний сөйлемейміз. Да, бар ғой менде. Неге жоқ, закон? Алдай дегенсің ғой, закон. Неге жоқ? Так, неге текстура? Білмеймін, вообще так. Мен качествосын үлкейтіп қойыппын. Вообще так. Текстура. Что там, закон? Қалайсың? Аман ба? Не болды сен? 2 болып аламын деп тыншыдың ғой? Жоқсың ғой? Бүгін демалыс па? Бүгін құян бүгін дам алады. Құян бүгін дам алады, Так, Ред команда көріп жүрсе, как? Давай, заказдар бойынша. Сіздерге заказ түсіп отырыпты. Бұл сұрап отқан жоқпын. Ред командасы. И бар еді ғой Ред. Ред жоқ. Ред жоқ. Рей, ашар. Ладно. Ред жоқ, Ред жоқ. Энта, Шока, Узбекистан, Туз, Али. Йо, чо за? Жігітлер, мынау Өзбекстанның командасы ғой. Сонда Энта деп, Энта дегенге жігіттер. Давай ойын береміз ба не? Давай қалпай игроклар не затар істейтін көреміз жігіттер. Топ команда екен көрсем жігіттер. Тема Фантерс 2 игрок бар. Тентак. Энта командасына қарсы. Тема Фантерс игрока. Цеза не істей алады? Давай. Қарылпақ сыйла жігіттер. Қолап отырамыз, е? Ең қызық жені. Келдік. Сенде бар. 13-ті алдына барасың ба сенде? Күйдіргелер. Алдында тұрған командаңмен атысқан қақсы еді оңғарына. Цеза өзіміздікі ол. Ё-моё. Дұрыс қылдың. Давай сен шепжағыңмен атыс. Оларға тіпір берме. Цеза. Ё-моё. Өзіміздің топовый командалар өздерімен өздері атысып жатыр қазірде. Өзбек командасы қарап тұрыпты ана жерде. Не істейміз? Болмайды ғой жігіттер олай. Хензонок. Шотник. Цезадан зазим, а? Давай, Цеза. Так. Бұл жерде мен қызық моменттерді өткізіп жібергім келмейді. Цеза, давай.
Айттым ғой күйдіргі эксклюзив груд па? И бұл жақта мындай ред жоқ жерде, ред дейсіздер. Ред минус вообще так. Позициясы қолайсыз еді, ортада жайласқан еді бағана. Ярасал ма? Ярасик. 16-86 ұзғыр. Давай. Так, граната ұшып келді бұл жақта. Ерасик, жақсы, таза игрок ұқсайды. Өз команда қайсы? Энта деген команда. Да, Энта, фул қазірде. Жігіттер, ең сіздерге фишкасын айтайын ба сіздерге? Ред Тимур бар ғой. Қане Ред Тимур? Өліп болған фанат екенсің ғой сен, ме? Е, бар екен Ред Тимур. Е, бағана ред болып көрініп тұрып еді ғой, қаяқтан білейін? Ма? Гранат енді зыңғыта жағады өзіне қайтып келді. Как, 11 команда, 20 игрок. Вообще так жігіттер. Кәміне соло болып кетті. Как, түсініксізлік болып атырыпты, алдылар атырыпты. И командасын тауылмай қалды. Кіру барысында, я? Мына өзімнің интернеті бар ғой, да, жігіттер. Интернетіне менің де братларым бар. Әңгімелерім бар, чуть-чуть. Так. Уа. Жігіттер, донат кеп атырыпты, донат. Кімден кеп атырыпты, жігіттер? Темур деген ред клан игрокларына жігіттер. Қарекең, біздерде танылатын уақытымыз келді. Лайк басып қолайық, жігіттер. Давай, донатты кеп атырыпты. Өзіміздің игрокларымызда қолайтын уақыт келді. Да. Әңгімелерім бар. Комменті өтіріп қойсын сендерге. Давай, өзіміздің қалпа игрокларына көріп қоямыз. Энта, өзбек игроклары жігіттер. Що за? Ойын беріп қоя береміз бе не? 7 килл бар. 7 киллді кім берді жігіттер? Кім берді 7 киллді бұлар үшін? Қаралбақылар, кейбір игрокларын көрсетпейміз бе жігіттер? Қанша қолаймыз депсіз. Қане ойын көрсетейік жігіттер? Енді ойын көрсететін уақыт келген жоқ па? Мұнда жүр ғой енді игроклары. Не істеп жүрміз жігіттер? Жетем қарақалпақ. Сіздер жақсы ойнайсыздар ғой, патруль гейминг игроклары. Ред командасы. Темур. Сенің де фанатларың отырыпты бұл жерде. Ред қайда? Өліп қалған фанаты бар екен. Мен байқамай отырып ма, стримде отырып. Ане бар ғой деп айтып отырыпты. Хилшаттан байқап. Давай жігіттер. Осыларды қоламасақ қашан қолаймыз жігіттер? Сөйтіп как
Фулдері ғой мына қара өзбектің игрокlar жігіттер. Как қолап отырыпты да күніме өзбек села, өзбек номер 1 как жазып отырыпты жігіттер. Неге қане өзіміздің қаралпақлар? Неге қолламаймыз жігіттер? Содан кейін мен сіздерге жалындамаған ғой жігіттер. Давай қолдайық. Қаралпақларды қолдамасақ кім қолдайды? Өзімізге керек қой бұлардың бәрі деп жігіттер. Давай бір ғана лайк болса, басқа аккаунттарыңыз болса hem кіріп лайк басып қолдап отырамыз жігіттер. Мен өзім көтере алмаймын жігіттер, мынандай парод болғанда жігіттер. Өзбекстан командасы бір команда келіп топ-1 алып кетейін деп тұрды. Фул тірі. Ё-моё. Как болды енді контентте шығамыз. Өзбекстан как села болып кетті. Бір игрокымыз бар. Тиди Рома. Топ алып кетсе, килі жоқ. Минус. Ей. Ботлары, блядь. Күйдірлер. Екі составы көрген, блядь, Энтоның, жігіттер. Бір игрокі 10 кило алып кеткен. Энто Өзбекистан деген жігіттер. Қайда өзіміздің игроклар? Қолламайсылар, вообще. Ойнамайсылар, я вообще так. Бас, ойнамайсылар ма, жігіттер? Ей. Міне Өзбекстанның командасы келіп топ алып кетті, жігіттер. Что за? Қайда өзіміздің игроклар? Го еще сразу. Не қолламаса не керек бар? Как го-го-гоның жігіттер. Ал енді сөйтіп отыла береміз бе жігіттер? Кеп Өзбекстан игрокларына беріп қоя береміз бе сөйтіп топты? Не болып кетті жігіттер? Не болып кетті мынау? Қалай шыдайсың жігіттер? Қалай шыдайсың? Жер жарылмады, кіріп кетіп қой жігіттер. Міне тұрды ғой, бежірейіп тұрды ғой жігіттер. Жүре берің ауыз. Бір-біріңізге бір-екі рет топ 1 алып көтере алмай жүре беріңіз. Әркіммен айтысып, блядь. Өзбекстан командасы топ алып жүрді. Гәп көтере алмайсыздар, блядь. Соның ішінде жігіттер командаңыздың состояниесін айтып барама, соның ішінде сіздер гәп сөзге беріп жатсыз, и как не қылып жүрсіздер деп. Қақта VIP қақта, эксклюзив қақта, XS қақта, ENA қақта. Жүре берің әрқайсыңызбен айтысып, блядь. Ішінде ойнап жатқан командар қолынан келген қылды жігіттер, бірақ міне Өзбекстан командасы келіп топ 1 жоқ Қарақалпақстан. Сонша командасы бар. Біреуіңіз ұстап қала алмадыңыз осыларды жігіттер. Фул тірі еще. Еще қолаудан білмейсіздер жігіттер, өзіміздің Қарақалпақ игрокларын жігіттер. Я қолауды білмейсіз, я как содан кейін ойнамайды да біздің игроклар жігіттер. Өзінен кетіп қалады. Енді как осындай кезде ал жаман атылау керек. Жаман атылау керек жігіттер. Что за? Міне Өзбекстан командасы жігіттер, қаяқтан жігіттер, қалай құлақ қыла алмайсыз жігіттер. Мынандай өздерінің командалар топ 1 алады, и давай бот, еще гәп бір-бірінің гәпін көтере алмайды, еще айтысады, қырылып жүресіз. И міне жігіттер, міне өздері келіп жатырыпты. Сіздер бас жаққа турнирге баруың шарт емес. Міне өздері келеді, конкуренция күшті дейміз. Жүртті ғой міне Өзбекстанның екі командасы, біреу 5-ші орында жүрді, біреу 1-ші орында топ 1 жігіттер. Кил қара жігіттер, килам кемес, 13 кил. Кім берді 13 килді жігіттер? Сонша Өзбекстан командасы келіп топ 1 алып кетіп, еще қарап жүрсіздер, блядь. Сіздер азайғаннан шығың. Неге топ 1 бересіздер? Бір адамын ұстап қала алмағансыз ғой, бір адамын фултер ғой бұлар.
өле ойың жігіттер бар ғой, қолламайсыз, я топ ала алмайсың. Анау жоқ, я мынау жоқ. Топ алыңыз, топ алыңыз, топты бермең, шеш береке тапқылар. Хотя бы топты. Әркім өзі қалай қабылдайтынын білмеймін жігіттер. Мен өзім көтере алмаймын вообще так мынандай Өзбекстан командасы. Міне қақта анау мынау сыйлай как не керегі бар өзімізді қолдап білмесек, өзіміздің шеттен келген командаларға топ беріп қоя берің оған. Оларда сол Өзбекстанда тұрыпты ғой оларда. Состояние бір ғой. 60 игрок азайғаннан кейін келіп атсаң, 60-ға түскеннен кейін игрок. Оған дейін көтеріңіз қысып лутлаң. Сразу түсіп атсың дегенler емес қой жігіттер. Қырылың деп атқан жоқпыз ғой. Бірінші лут емес пе? Басқа командаларымыз, төменде жүрген командаларымыз, Өзбекстан командасы бірінші орында тұрса, қалай Қарпақстан командаларын, мынау келді деп қалай таныстырасың? Жігіттер, конкретный бар ғой, өйтіп позор болатын болса, 120 лайк болмаса вообще басыланбайды жігіттер. Расы. Бірақ басыланбайды. 120 лайк. Баспағандар жігіттер, давай басып болайық. Жігіттер, 120 лайк и 17 лайк қалды сразу. Бәрі осы жігіттер, міне Өзбекстан игрокына, Өзбекстан командалары келіп топ ойнап кетіп отыр, сол үшін жігіттер. Өз нөмірден Өзбек села деп күнімен тынбай отырды. Қалай оны не істеп жүрді Өзбек села? Көреміз деп сонша айтып, бірақ Өзбекстан командасы топ алып кетті жігіттер. Ё-моё. Еплеп ойнап жатырмыз. Еплеген как? Еплемең. Өзбекстан командасына бермекшіш. Давай жігіттер, 120 лайк болмаса 4-ші карта ашылмайды жігіттер. Давай қолаймыз. Енді активтен бомба қалайық жігіттер. Одан кейін білгенсіз қалың. Как қолдан келгенше мен де көрсетіп барамын соларды. Олар обязательно кіреді кейін картаға. Отвечаю. НТ командасы көресілер жігіттер кіреді. Екі командасы кіреді, қайдалан бар ғой. Емесерге соларды көрсетіп беремен. Давай қалаласарыма көрсетеміз жігіттер. Енді көріп отырды. Сіздер де көрің, неге көрмейсіздер? Давай 120 лайк. 4-ші карта болады, НТ-ға фул уровень қыласыздар. Қалегенсіз қаласа, емесерге көрсетіп беремен сол команданы. Бердақ жақсы Мұратов, давай қолдансын кесе. Топ 11-ге бір қара. Қалай қарайсың топ 1-де Өзбекстан командасы тұрса? Сенім күйдеп тұрсан Темір Оразбаев. Тема Франтерс. 12 килл, 16 килл. Тема Франтерстің бір ошибкасы бар жаңа жерде. Неге 13 жаңағы Энтінің қасына өтіп кетіп тұр? Мен файт көрем өтсем, Энтінің қасына өтіп кетіп тұр, вообще так. 13 пен барып атысып жүрсіз ғой. Ой, күйдіргілер. Сол Цезар мен жаңа қасында кім еді? Сол екі игроға жауап тастайтын зат сол бар ғой жігіттер. Давай 120 лайк. Давай жігіттер. Ане ал жігіттер. Жасур Ергашалиев. Давай кіресен бе? Давай жігіттер. Ане энті. Жасур Ергашалиевам келді. Қалайсыңыз? Жасур. Жігіттер. Оларда келеді. Қазір. Міне Өзбекстан командасы топ 1. Ане Жасур Ергашев, Энтінің игрокі. Давай ойын көреміз. 4-ші карта. Бұл жерде бәрі қарбай игрок. Давай қолаудан көрсеттік бұлардың көзінше жігіттер. Міне алдымызда отырыпты Өзбек командасы. 120 лайк. Какой-то 11 лайк қалды жігіттер. 10 лайк. Давай. Ал. Әкелер мәйлі болып тұрады деген гәплерін естіп отыра берің жігіттер. Сол керек пен сіздерге. Қолдау жоқ па не вообще тек? Басқа аккаунтларыңыздан көріп лайк баса алмайсыздар ма жігіттер?
И күтіп болса дейді, как стрим көрсек, как стримнен көріп ақ бар Тимур. Қасынан өтіп кеттіңдер бар ғой қасында. И сілерді атты да ғой. Жа, Жасур, как ондай деп жатқан жоқпын. И өзіміздің бір мемлекет емеспіз ешқашан, Жасур. Оз атың вообще қате. Кіте қараса қарайтын жағымыз, өзіміз как өз алдын мемлекетпіз, Жасур. Нацист емеспіз, Жасур. Просто так өзіміздің де абыройымыз бар. Соған ашынатпыз. Ал, өзбек. Өзбек көтін. Яқ, өзбек дегенмен как ол ойында. Ойын мен өмірді араластырып жүрмең, бірақ жігіттер. Саясатқа байланыс емес. Давай бір жигмалай, 4-ші карта. Өзбекстан командалар келіп отырыпты бұл жерде жігіттер. И бірінші орын алып кетіп отырыпты. Қарап отырамыз ба не? Бір жигмалай и бомба. Давай кейінгі ойын көреміз. Алып кете ала ма? Жасур, давай дальше. Кейінгі ойынға кіріңдер, ойын көреміз. Давай жігіттер, қарпақ сыйлай, Өзбекстанның жігіттер, өзбек юрклары. Давай бір жигмалайық. Қолдарымыздан келеді ғой. Жасур Ергашев, мен саған есат деп отқан жоқпын ғой, өзіміздің қарпақты көтеріп аттым мен. Ойындағы зат ол. Елі сөккен жоқпын ғой сені. Давай, сен өзбек сыйла болса, бізде қарпақ сыйла жігіттер. Да, қарпақ сыйладан кейін өзбек сыйла. Давай, кейінгі ойында көреміз. Қарпақлардың ойынын көрсетеміз, жігіттер. Давай 4 лайк, жігіттер. 32 адам қарап отырыпты. 4 лайк тауы қиын ба не, жігіттер? Өзбекстан, әне өзбек сыйла деп отырыпты. Қарап отыра беріңіздер, жігіттер. Өзбектер кеп тоба дейін алып, міне жігіттер, сонша уақыт қаратып қойып өзбектің, как соған шыдап бере аласыздар ма не, жігіттер? Шыдап отыра береміз ба не? Өзбекстан юрклары кеп тоба дейін алып кетті, бізде қарап отырамыз. И бір жүгіме лайк болады, 3 дана лайк қалды жігіттер. И потом 4-ші карта сразу бастанып кетеді жігіттер. И ойынды көрсетеміз жігіттер, Давай қарылпақ сыйла, тоқтатпаймыз жігіттер. Го, 3 дана лайк жігіттер. 3 дана лайк. Давай басқа аккаунт болса басып тастаймыз. Архивті көтеріп тастаймыз жігіттер. И көрсетеміз ойынды. Как мен де эмоцияны көрсетіп, как шақлауға әрекет етемен жігіттер. Көрсетіп беруге әрекет етемен қарылпақ юрклары. Какой-то жігіттер. Өзбекстан юрклары бір келуде келіп, бір топ әден алып кетіп отырыпты. Біз қарап отырпыз. Отыра береміз ба не, жігіттер? Давай лайк. Бір жүгіме лайк болады, сразу ойын ашылып кетеді жігіттер. Кейінгі ойын. И мен готов. Давай қарылпақ сыйла, көрсетеміз жігіттер. И көрдіңіздер жігіттер, өзбек сыйла, как өзбек, как нандай. Әне, жасап атыпты жігіттер. Давай. Ой, жоқ, эксклюзив дегендер, өзінен кетіп қалған командалар, қазірде өші так, өзінен кетіп қалатыпты. Жоқ. Қақта Excel? VIP қақта, VIP. XS қақта, XS. Өзіміздің қақта сен жүрген команда. Топ деген сайын өзінен кетеді. Сондай жағдайда қақта сол командаларымыз. Бір қапты көтер алмай бір. Бастан елбенді ойын ма, как өзіміз ұсындай кезде көрсетпей ма? Evil Not Alone юрклар қақта баяғыда тек ойынның қанша игрок көрсе соның жартысы Evil Not Alone еді ғой. Давай қаралпақ жігіттер, 3 дана лайк жігіттер, 3 дана лайк, бір жүгіма болады, и сразу ашылады жігіттер. И Өзбекстан, как Өзбекстанлар үшін жігіттер. Міне Өзбекстан, Энто жігіттер көріп тұрсыздар, бірінші орында 13 келмен жігіттер, тоба не алып кетті. И соларға ответ көрсетеміз қазір. Давай, бір жүгіма лайк, 3 дана лайк жігіттер. Давай қаралпақ сыйлай. И давай қызық болады қайта жігіттер, бір жүгімалы қыз жібереміз, и бомба қыз жібереміз ойында. Давай жігіттер, елі Өзбекстан контенті, басқа да жігіттер, басқа да елдер бар жігіттер.
Солар hem келіп топ ойнап кетсе, соған қарап отырамыз ба? Біріншісінің өзіне ответ қайтара алмасақ, не керегі бар, жігіттер? Біріншісінің өзінде жігіттер. Әзірде бірінші басқа Өзбекстан келіп отырыпты қазір, Қарақалпақтан бөлек. Соларға ответ бере алмайаппыз еле. Сол біріншісі жігіттер. Давай ответ беріп тастайық. 4-ші карта бомба қыламыз, ответтің бірі қылып. Давай құлақлайсыздар ма, өзіңіз білесіздер жігіттер. Маған топ керек. Топты беріп қоймауымыз керек, тура ма? Давай жігіттер. Лайк жігіттер. И бірінші YouTube каналға тастаймын ID пароль, жігіттер. Кеттік пе? Ашылдық па? И міне, ешкімді таныстырған жоқпын. Себебі Энті келіп топ ойнап кетті. Қарап отырмыз ба не Энтіға? Давай кейінгі ойын. Да, мен ойынмен өмірді алмастырып жатқан жоқпын. Pablo Gaming. Да, дос. Бірақ өзіміздің орнымыз болу керек PUBG-да. Басқа ел игрокалар келіп алып кету шарт емес. Беріп қоймауымыз керек. Сіздер де өзіңіздің абыройыңыз үшін давай басыңдар. Білмей қалды, біздердің игрокалардың хабар жоқ еді. Ничего, болып тұрады. Болып тұрмайдым. Болғызбаймыз енді кереді. Қате айтып қойдым. Давай жігіттер. И кейін карта. Жігіттер, давай өзіміздің игрокалар енді қолап көрсететін уақыт келген жоқ па? Мирамар. Давай, Өзбекстанның туылып өскен жері Мирамар ғой. Су жоқ дейсің ғой. Так. Ой, қойып тұр ойың. Қой тұр. Қақта DS қайда? DS. Ойын, міне ойын дейтін еді жігіттер. Қақта? Эксклюзив қайда? Біздердің сен отқан жігіттер. Эксклюзив қайда? VIP қайда? XS қайда? Біздердің топ игрокалар. Енді Time of Contest-тегілер өзімізде бар. Ойнап жүріпті, жаңа бар. Кел үйде. Бірақ байқамай қалды. Time of Contest-тегілер готов екен білеміз біздер. Высофа-дегілер қайда? Высофа, как топқа кіріп отырды ғой. И Red қайда? Red неге қаққа қарап жүріппіз? Red жігіттер. Давай. YouTube-тағыла бірінші кіреміз. Мен сіздерге сенемін жігіттер. И 587, 55-24. Кіреміз? Бірақ 4-ші карта. И осындай кезде қоламасақ жігіттер. Айде. 587. YouTube-тан кіріп көрмесеңдер жігіттер, үлгере алмайсыздар ғой. Давай. И ойынды көрсетеміз жігіттер, Мен сіздерге сенемін. Сенімді мүмкін емес. Так, 0-0. 20 деймен, бірақ дегенменен жігіттер, уақытта сеніп қалмаймыз. Ойын толып кететін білеміз жігіттер. Игрокаларға толып тасатын. Excel мен барман. Ой, сен бір өзің не істейсің? Командалы ойын керек біздерге. Командалық ойын көрсетті. Бір минус жоқ. Көрдік. Так, 1 минутқа жауап тұраман. 30 секунд жігіттер. 30 секунд или 20 секунд. И ID пароль телеграм тасталайын. Жігіттер, кіреміз, телеграмға тастап жібереме. Одан кейін вообще так үлгере алмайсыз жігіттер. Кіріп алды. Давай Энтіға қарсы ойын көрсетеміз жігіттер. Өзбекстан главный игроклары. Дивизионе көрсетпесе жігіттер, реакция көрсетпесе жігіттер. И келгенде қандай еді? Біздер білгеннен қандай көтеріліп кеттік. Эксклюзив қайда ол басқа жақта? Басқа эксклюзивлар қайда жігіттер? Қане? Қақта сонша гап, құр гап емес. Қақта сондай кезде жоқ. Не керек бар ондай команданың? Расы так инсейн. Қандай WhatsApp батсын?
Мен өкпелеме вообще так. Осындай кезде тұрып беретін команда болмаса вообще так қарпақ үйрек қайда менде. Осындай кезде абыройды ұстап бере алмасаңыздар. Сонша мақтап, сонша атылаңыз шығыватсыздар жігіттер. Ал энті кірді ал жігіттер, энті бар. Ал енді давай ойын көрсетесіздер енді. Так, уақытқа вообще қарамасаңыз да болады жігіттер. Просто так айтылған уақыт. Мирамар. Давай жігіттер. Біз сенген Даука да келіп жатырыпты. Даука сенеміз саған, Даука. Бәріңіз айтып өтемін жігіттер. И содан ойын көрсете алмасаңыздар қайдам жігіттер. И жамалаудың бірінен көрсет. Гап сөзге шыдап көруіңіз керек жігіттер. Келіп жатқанша. Ренсонша 13 кланы кіріп жатыр фул. Давай, ойын көреміз. Энтіға бермейміз. Вообще так. Виз бар. YouTube как тема в Hunters бар. TD Каракинг Family бар. 13. Фул. Давай. Кунград Кланс бар. Террор. Вообще так сен сонша мақтадым. Сонша сен қолынан келетілерін айттым. Давай не қылып жүрсіздер қарап. Эксклюзив бар. Эксклюзив как основной состав емес деп ойлаймын жігіттер. Неге актив емес? Ютуберлер бар. Нукус eSport бар. Red бар. Так, GTM. Кіру керек қой жігіттер. Осындай кезде кірмесек не керегі бар? Құр ойнап жүрген не керегі бар? Міне ғой сіздерге қызық, интрига. Қарылпақтың абыройы тұрған жер жігіттер. Енді осы емес па? Осы жағдай емес па? Осы момент емес па жігіттер? Бля, хамме енді жабылың дейді. Как жігіттер? Сол. Жеп қоймайсыздар ма? Жеп жігіттер, жеп. Өзіңізді көрсетпейсіздер ма? Осындай кезде қарылпақты қарылпақ қолайды ғой, өздеріміз қолаймыз жігіттер. И басқа жақтан келіп тұр. О, қарылпақ сыйлай деп қоймайды ғой жігіттер астынан. Өзіңізді көрсетіп, ауыз бірсіңізді көрсеткеннен кейін сыйлайды жігіттер басқа жақтарда. Бля, брат, қазір 13-тер топ алады дейді. Көрейік давай. Да, хамме энтіға жабылың. Көрейік. ВСП команда где? Давай, сөзбен біз іспен дәлелейміз, жігіттер. Іспен дәлелейміз. 62 игрок. И мен де өзі жетеді деп ойлаймын. Энті фул. Основной игрокі Узбекистан. Білдік. Киллер саны 10 еді. 10 килл. Бір игроктың өзіне 10 килл беріп отырсыздар. Энті Узбекистан деген жазудан шыққаннан кейін біліп белгілемес пе жігіттер? Өзбекстан клан игроклары екен. Чо, бля. Көрсетіп тұран. Әммесен көрсеттім жігіттер. И менен қолынан келген бәрін көрсетіп беремін. Қолдан келгенше. Да, қора көп сөйлеп. Қора айтып жүрсіз жігіттер. Қора анау бот, мынау бот, ена бот, вип бот деп. Қора өзіңіз бе. Ена мен вип как неше күннен бері қандай істіңіз бар ғой. И көрсеттің осындай кезде ойында. Осындай командамен айтсың бар. По-любому қолаймыз. Өзіңізбен өзіңіз жерге ұрып. GTM кіріп атырыпты. Как винтейдж кіріп атырыпты. Көрейік винтейдж. Қайсы команданың қолынан келеді жігіттер қазіргі моментте? И жігіттер, содан жақсы қарсылық көрсетсеңдер, и одан беспеттер командаларым келеді, и соған да тұрып бере алсақ жігіттер, и содан кейін өсеміз, и әзір бірінші келген өзбек командаға тұрып бере алмасақ, вообще так тоқтатып жол жіберсек те болады жігіттер осындай кезде. Практика, айлық деп жатырмыз. Қане енді көрсететін жер ғой жігіттер осы.
Да, жауалама дегенше көрсетіп отырамын. Бәр затын қылып беремін қазір жігіттер. От души. Дәу, қалегені қылсын. Не істеп үшін Жәмшит, блядь, күйдіргі. Видеолардың бәрін қайтарып көр бар. Одан кейін кеш. Сілерге бірталай көп айтып тастадым мен қазір. Ане, Жәмшит болды ане, бір гәппен түсінікті болды Жәмшит. Жәмшит аналар ғой Жәмшит. Жәмшит, сонша гәп сөзді не жазып жүрсір, айтысып жүрсір, білет. Міне Өзбекстан командасы бір келіп тұрып, бір топ алып кетті. Жүрсір қарап, білет. Содан кейін гәп көтере алмайсыздар, білет. Қош, білет. 13 киломен топ дейін беріп қойсыздар, білет. Как будто шаршап қалдыңдар ма деймін, топ дейін ала беріп. Жігіттер, болды ғой? Әмме тайым ғой, болды, қалғалардың бәрі ұйқылап отырды, мен білемін. Соның өзім жетеді. Конкретне тынық ойын көрсетеміз. Ал 79 игрок. Қазірге жетеді. Кет. Кеттік. Жетеді бұл жігіттер. 80 игрок. Кеттік. Бәршеге үміт. Ал жақсы ойын күтеміз жігіттер бәршеңізден. Әмме жақсы жайғасып алды деп ойлаймын. Кеттік. Ал. Ой, маған қызық емес ол өткен затлар. Жәмшит. Ой, тарихпен инсапласып отырмақ қойын жігіттер. Ешқайсыңызбен 4-ке 4 қойып бермеймін. Осындай кездерде білет. Ойнап бермесеңдер. Ол ойын басқа, мына ойын басқа. Қош, және бір гәппен, және бір гәп. Және сол гәп сіздерді қойын. Кіттай бар, демал болың рас. Қош, сол кел қаланса, сөйтіп мақтанып жүре бермей, дәптерге жазайып. Әнеге үйіңізді алдын әлдіріп қойың. Міне қарылпақпан, қарылпақ табыдан көтереме дейірқылар, міне. Қазір кіріп атырыпты. Көреміз жігіттер, удачи, баршаға үміт. Біздер келген кезде сен не деп атыр едің, әбде? Қош, біләт, басты ауырт жөрдің Жәмшит. Әзірім сол гәп, басқа уақыттайым сол гәп бірдеймін. Қош едіп, өзгермеймін. Менің шақсы затым мен сенің шақсы затың тықыстырма берді қош едіп. Böyle prak atıp da şahsi zat mısın ki söylesim zaten. Cemşit, yeri söz var. Yeri söz nokta almayacağım var. Evet. Tarihinizi kılıp duran çok kayarız bir yerde. Başkalarının tarih istep koyup da. Так, сакырып отқан көп топшылықты хаммасы аржақта позиция елеп атыпты өз спортларына.
Сіздерге заказной бір затлар көрсетейін бе жігіттер? Міне. Міне, екі команда. Сіздерге основной составын көрсетейін бе жігіттер? Давай кім келеді? Көрейік. Гроттан көрейік, басқасынан көрейік. Не даже жатыр көр. Болды, турнирің болса, удачи. Мен просто так, не, как, эмоцияға берілетін уақытым еді. И мен да түсініп көрдім, мен орында болсаңыздар не дейтініңіз, не затлар айтатыныңыз жігіттер. Даже сөгінбей түсіндіріп беріп жатпаймын мен жігіттер. Да, ертең кіреді. Сөйтіп ертең ұтылып жүре берейік па? Макака, мен сол затты түсіндіріп жатпаймын, түсіндіруге әрекет етіп жатпаймын. Қазірде біріншісіне жадап бере алмаса, қайдам деп жатпаймын. Макака. Қарап тұрмау керек қой, солай ма? Қаралпақ практика өзінің абыройы болу керек қой, қаралпақлар вечно ұстап бере алу керек қой топты. И қалай сәкіресең, мынандай бір команда келіп топ алып кетсе, бір клан игроклары келіп топ алып кете берсе. Ой, ұстап тұруам болмайтын зат осы. Как, ең шетке түсті, қаралпақлардың как? Білді? Ең шетке жігіттер. Ең қуысылықта янты қазірде. Екінші командасына көрсіп беремін. Көрдіңдер ғой. Так. И одан кейін. Мұнау қаяқта кетіп тұр. Жігіттер көрдіңдер ғой. Ақырын ойлаған қақыраман бола алмайды. Ертең көрсеміз. Ой, бұл қатты байлансаң деп айтып жібердің сен, макака. Осыдан кейін бола ма? Осы 4-ші картамыз, содан кейін мен күйіп пістім, Жәмшит. Осы 4-ші карта ғой, ақыры 2 картаны алып кеткенде, даже сіздерді білмедім, мен ұйқыла алмаймын одан кейін жігіттер. Ұсын деп кеп топ адне алып кетсе. Ақырын жақсы тауыс алмасақ. Ал, міне, машиналар уже лут бар қолда. Лут жоқ екен. Уже машина, ротация уже. И өзіміздің командалар сол баяғы, или файт өзіміз. И жаңағы жерден күйіп пістім да жігіттер. Өтіп кетіп тұрватса береді. Және бір карта қыл. Уже 80 адам зорға кірді ғой. Жәмшит. И одан кейін буткемп. Міне уровень қыла береді. И ұсындай кезде поддержка қылады саған, Жәмшит. Қаяқтан біздер сенген эксклюзив қақта дейді. И мен де соны айтып отпам. Қақта эксклюзив, сонша күннен бір топ аден алып, ұсындай кездері жоқсыздар, біле. Не керегі бар? Мен жақсы айтайын, жаман айтайын, бәрі біздерге плюс. Нико, да, оны да түсінемен, Нико. Енді озатын турлап бере алмаймын. И олар да сондай ғой, Нико. Үйге шығар. И мен уровень қылғанда, мен мынандайға уровень қылмадым ал, Жәмшит бар ғой. Мынандай фул көрсетіп уровень қылып бере алмадым сіздерге. И сонша мынаның бәрі өздеріме өзі атып жүр. Кім 26 рекорд қылды? И олар бірдей емес еді ғой. Көзге көрінген жоқ қой. Мен білмедім ғой затлар осы жерде. Конкретный официальный хабар емес еді ғой ол зат. Қордан барып күйіп піспеймін ғой, макака қойса. Қор гап, сол бая гап. Макака, іспен дәлелең болды. Басқа есатыңыз керек емес. Твардан тарта берме. Аз ойынға қарай. Энто команда. Көрсетіп қойын, брат. Энто, как? Энто дейтіндей. Энто елі жоқ. Энто ротациясы болып отыр. Өзіміздің командалар өздеріме өзі атып жүр ғой қазір.
Көрмеймін. Екі командасы Фултері елем. Дәурен PUBG. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Че там? Житер, енді келіп атқанларым бар. Ассалаумалейкум житер. Рекомендация шығып атыпты видеоларымыз. Келіңдер. Топ көрсеті. Ойын көреміз. Байқап тұрғалар бар шығар. Пәм альфа, как бұлардан да бар. Ютуберлер бар. Да, ютуберлер. Молодец. Янты. Көріп тұрса житер. Макака. Басты ауып жүрің макака. Қойса. Өзіміздікі болып, өзімізге не қала бермей. Теманы өзгерте бермес, берекет тап. Азыр тек қоллап отыруың керек. Өзің кірмедің бе, қоллап отыр. Дұрыс па? Өзің не деп атқан, өзің біліп атқан жоқсың, макака. Кітті шеттен өзіңізге қарап алыңдар. Ой, енді жұтты ғой маяқта. Отырыпты ғой мұнда. Шайпай әкеп беру керек бұларға. Шайпай. Отырыпты. Күтіп алуға дайын. Машина бар, лут бар. Топа не алacak бұлар? Және бір мәрте. Жәмшет, мынандай да макака. Саған қаралпақ, мынандай командалар алып кетті деп атқан, иман сілерге тиіп атқан жоқ ол. Вообще это, сілердің вообще так басқа темамен жүргеніңізге мен как соның үшін как басым қатырма деп аттым. Жәмшет, макака, вообще так не то сөйлеп кетіп атсыр. Бас қатырма вообще. Қазір айтама, не сөйлеп атқан біліп отқан жоқсың сен вообще. Эксклюзив деген сайын зайба қалыңдар, қоя қойыңшыш. Что там, не гап? Ай, сен братчиклерің ғой, күйдіріп тұрыпты Ұлықбек, қалай аман ба? Ал, маяқта әнті ротация Америкасы отып, жігіттер сонша қарап атсыздар. Қош, тиіп келген болса білет, қарап тұр, давай басың деп отшыш. Сонша топ деген сайын білет. Құрым, моральный сыйып отсаң адамларды білет. Енді нижат айта алмайтсың, нижат жеткер алмайтсың, қош макака. Қазір айтама макака, вообще так бас қатырма макака. Мұнда тұр ғой. Сонша стрим снайперлеріміз дақпой еді ғой. Командалар фул трейері. Сонша команданың ортасынан өтіп кетті ғой бұлар. Янты. Өзбекстан командасы. Мұяқта. РК. Янты. Да, мына басқа команда. Мұны еді как бар. Одан да бөлек қайсы игрокалар бар. Көрсетіп береміз. Так.
жыбыр тоқтамады ғой сен іздей бер. Так, зона сыртында жігіттер, көресіздер. Мына жақта и мұнда. Он үш клана. Мияқта энті. Қаяқта? Жігіттер, мында көрдік қой. Как? GTM игроклары келіп атыпты. Давай жігіттер, ойын көрсетеміз. Топ бермеуге әрекет етеміз, е? И зона кішкене. 7 команда, 53 игрок. Командалар фул. Так. GTM альфа. Сіздер байқауыңыз керек қой. Нинджа. Багиме әрекетте. И одан кейін. Как? Фул бұл жерде. Нинджа кіріп келді. Да. Так. Жігіттер, бұл жақта 3 игрок, и бұл жақта 1 игрок қалып қойды. Қазірде Энті Али. Давай жігіттер, қарылпақты игрокларын көрсетеміз. Давай басайық. Давай қолдап отырамыз жігіттер. Энті. Так, өзің деймін қошуда. Альфадан. Ротация. Әрекет етіп атырыпты. Давай машыларын батыстың шығап тастамай жігіттер. Ох, минус Квамиден. Квами қайда еді? Біз сенген Квами, әне. Осындай кезде өзін көрсету керек жігіттер. Сонша close fight, как өзіміздің сенген игрокларымыздың бірі. Зажем, бәсің зажем. И ортада. Минус. И одан бөлек. Как бұл өзіңе есепласа берсер, 3 игрок. И одан бөлек және кіріп баруда. Давай топовый игрокларымыз бар екен көрсетеміз, жігіттер. Так. Біздердің топовый командалар много, вообще көп жігіттер. Так, Энті Шоха, МД, Туз, Узбекистан, Али. Как 1 игрок нок? Давай 1 игрок нок қылалдық. Минус қылалдық. Және. И жігіттер, картаның оң жағында, зонада. Картаның шеп жағы и жоғарда. Әмесі жүртті. Байқадыңлар. Давай, фул. И өзіміздің командалар. Еспейміз бірімізге. Ойын көрсек жігіттер, ойын, давай бомба.
Kill жоқ қазірде бұларда жігіттер. Kill вообще так бермең вообще. Мінез көрсетпейміз ба жігіттер? Реакция көрсетпейміз ба бұларға? Сонша опыт алдық қой. GTM командасына харекет болып отырып, только full ruin. Только харекет GTM командасына. Пэм, Альфа, Нинджа, GTM. Альфа как Квами да бар бұл жерде. Квамиден да ойын көрдік. Супер зажим көрдік бұл үйіргімізді. Нинджа, как? Альфа, Пэм, Альфа. Раски. Энта. Так, жігіттер, көрдік қой. Не болып кетті? Главный основной состав көрсетіп бар тұрман. Бұғаныма не? Бұғаныма қазір қалай жатқаныңызды білмей қаласыздар ғой? Молодец. Так. Ротация әмелге асырып отырыпты қазірде. 15 команда 47 игрок. Или зона кішкене бірақ жігіттер. Осы жерде оған да кішкене. Мынандай көрсетсем болады. Энта. Power Grid'ке кіріп келуде. Nuevo. Еще және. Как? Не істеп жүрсіздер жігіттер? Түсінбедім мен вообще так. 15 команда қайда жүрсіздер? 13-тегілер қайдан білейін? Өздерімен өздері атып жүрген бұлар. Давай десер де өздерімен өздері атып кетеді. Мұнда ғой зонаның центрында жүр ғой. Жігіттер, солай ма не? Сонда сол ма тек ойын деген, а? Келлеріңіз бір тиын ғой жігіттер, бұл жерде абырой кетіп отыр ғой. Жетем, сыйла бірақ, до конца сыйла қылу керек қой. Ентілда бір-бірімен жүр ғой, неді? Сенген тақаш не жүріп, сен как сенді қосерге тәмі фанташ. Неге өзіңізбен өзіңіз атсаса жігіттер? Неге? Өзіңіздің ойыныңызды өзіңізге көрсетіп беріп ма жігіттер? Қақтан, шеттен қарағанда қалай болады жігіттер? Шыдауыңыз керек. Бірінші ойын әзірде как мынандай. Шеттегі нелермен көрісіп отырған. Шеттегі келіп жатқан игроктермен. Ерсұлтан не істеп жатыр бұл жерде? Қайам Ерсұлтан. Бұдан да жақсы ойындар күтіп қалуымыз керек болады. Әмесін бақылауда елі. Как каптайын бар. Энта. Прям альфа. Да, соңғы бір-біріңізді жауып жүре беріңіз. Күйдіргілер. Міне магазинде жүр мынау. Әммесі бір жерде. Әммесі. Он төрт команда бар жігіттер. Вообще так зона кішкене бірақ харекет жоқ вообще. Көрсетіп беріп отырмын ғой міне картаның қай жерінде.
Вот команданы жаба алмай, блядь. Өле қойың, блядь, жігіттер. Так, кіріп келуде. Қане бағана, жас, бірге, анау, мынау, как лишний, как әңгіме. Айттым ма жігіттер, құр сөзбен керек жоқ, ашады. Іспен дәлепсең болды, қойың, жинастырың. Террор. Да, алла басу керек қой, білмеймін жігіттер. Не зат ойлап жүрсіз? Мінде жүріп тұр, фул. Кіру керек қой, болды ғой. Одан кейін атыса бермейсіздер ме? Мен Ерсұлтаннан көп зат күтуге жақпан что-то, Ерсұлтаннан. Бір өзі осы ем. Давай, Ерсұлтан, саған сенеміз. Давай, тәм, игрокка. Жігіттер, көрдіңдер ғой, өзіңіздің ойынысы шеттен қарап, бұл жақта Қарекең, Қоңырат, план игроклар жігіттер. Давай, мотивация беру, жігіттер, қолап отырайық. Давай. Ұсындай кезде жамалағаны өзен бір мотивация жігіттер. Әмін заттың өзің орнымен жігіттер. Давай, өзіңіздің пікірлеріңізді жазың. Бір-біріңізге деген пікірлеріңізді көрсетің бір-біріңізге. Сөгінбей бірақ. Әмін заттың жақсылыққа жігіттер. Міне жерде жақсылықты көріп тұрған жоқ қой бірақ жігіттер. Картаның ортасында Қоңырат планс қарап тұр. Бұл жерде борс. Жеп талап тастау болады ғой жігіттер. Минус. Граната менен, Бух. Кайф қой жігіттер, Так, және бір. Және. Как, жігіттер? Одан кейін особенный состав мияқты. Ютық. Анау, баяғы кішкандай жігіттер, ютықтың зат деген айтып жіберің. Да, Құдайбергенов, Асылдан, сіздердің несібеңіз расы. Ұмытып барады екенмін. Ютық не ғой? Қазірше 60 йос. Как лучше так. Қазір енді шығатпыз, жиналатпыз. Қолына келгенше арасында кеп тұрыңыз сөйтіп. Құрметтеміз, просто так біздер көре алмаймыз. Расы, шеттен кесі. Лишний сөңкен жоқпыз ешқайсымыз, Құдайберген, Асылдан. Той игроксаң ба? Топ 1 МВП 60 йос. Одан бөлек группамызда 100. Короче, 10 ярып ойнатылып отырыпты. Сол жағы кеп ойнасаңыздар болады. 100 игрок қосасыздар. 10 ярып ойнатылады. Сізге как өзің енді шақырсаң болады. Жораларын кеп күнде праг ойнатып тұрсаңыздар болады. Топ 1 60 йос МВП. Телеграм группа бар. Телеграм группа кіріңдер. Содан маған ридбаға жазыңдар. Сол жерде ID сіздерге МВП 60 йос жазылады. Короче, МВП үшін 60 йос беріледі. Обязательно. Сен не себеңіз? Жақсы болың, жаман болың. Беріледі сіздерге. Міне енді игрокка. Өздерін оқылуда, жігіттер, сондай қылмайсыздар ма? Бір жаққа тықпайсыздар ма? Біліп отырмын ғой, Құдайбергенов, Асылдан. Болды, адушы. Айтып отырмын ғой саған. Қайсы мүлет болсам, қаяқ болсаң, келіп ойнай бер. Біздер ұтылғанды көтер алмайтын сондаймыз. Как? Опер, Доди Бойома. Это шоха. Как? Баяғы қатып қалған жерде қатып қалды. Так, Рома Альфа. Ярасик.
Давай ойын көрейік сіздерден. Картада вообще так жүре беріңдер, оқыңдар. Главное, и басқаларыңыз бір-біріңізбен қырылып бар ғой. Блядь, жамандағанда еще гәп көтере алмайсыз жігіттер бар ғой, расы. И содан кіріп ұтылсақ қоя ғой жігіттер. Как майлы ака ішіңізге алмайды. Болды, Құдай берген. Удачи. Кеп тұрыңдар, сөйтіп. И ойын давамы, ел таусылған жоқ. Так, команда игрокlarımız кіріп келуде. Это туз. Так, Нуак қазірде бір игрока. Және екі игрока отырыпты. И оның бәрін біліп отпын. И ол табиғи болатын зат. Пинотайм. Өздерімізді ұсы бастан көтеріп сөйтіп көрсетіп білуіміз керек. Так. Біздерде игрок много екен жігіттер. Маяқта ойнап келдік, ойын мынандай екен деп жігіттер. Айтып бару керек қой солар, айтсын шеш біздерде да. Жігіттер. Мен өзімнің немнен танылып білетпін да, соны көрсетіп беріп олар үшін. Біздер енді шығат істемем айтып бердім. Көріп отырыпты, естіп отырыпты бәрін. Так, кіріп баруда. Сонда соншелі жетер. Не өкетті? Давай, Рома, Герасал. Бұл жақтағы игрокларымыз қиналып отырыпты. Көріп қой. Ага, молодец. Рома мен Ерасылда ойын көруіміз керек. Давай, Рома бер кел. Рома, давай күтіп алып ойна. Ой. Сеза. Сенгенім сен Сеза. Сеза, Тима. Қырдыңлар енді, қаралпақларды қырдыңлар. Мияқта сонша адам қарап отырып, сөгеді алды Сеза, серьезно. Енді бар өліп бермек қойың. Ешқандай карта болмайды жігіттер. Екі команда ақырына шегем жетіп келді. Топ 3-ке шегем жетіп келді. 7 қарсылық көрсетті. Бұған ешқайсыңыз қарсылық, ешқандай ойнамадыңыз. Рома деген ұқлар келді жігіттер. Қай жақтың баласы Сеза. Сеза қаралпақ өзіміздікі. Қоңырат үй болды контакт мегір. Нок қазірде, блядь. Ал жігіттер. Ботқа құлақ қыламыз, жеп қоямыз. Әне, бәз жеп атқан шарса, блядь. Қолыңыздан зәт келді жігіттер. Сонша қайғырған далаға кетпеді, солай ма? Мен де бір затты біліп айтқан шарман жігіттер. Тема Франтер жақсы ойын көрсетіп отырыпты. Жігіттер, Тема Франторса Пабло қалды тек. Қаралпақтың жігіттер абырой өздерінің қолданса жігіттер. Ішілеріңіз біліп отырыпты ғой. Таза ойын көрсетейік жігіттер. Так, бұл жерде 2 игрок нок. Жігіттер 3 команда. И бұл жақта 2 игрок нок. Пабло. Бір өзі қалды. И бұл жақта одиночка және НТ игрокі бар жігіттер. Да, жігіттер, давай Сеза топ. Қолап отырайық жігіттер. Жігіттер, давай Сезаны қолап отырамыз. Тема Хантерс, жігіттер. Блядь. Как, жігіттер, бір игроктан қалды. Так, ента.
Және бір игрок қалды жігіттер. Энтодан Team of Hunters тазалап отырыпты жігіттер. Молодец. Ане жігіттер. Team of Hunters сыйла жігіттер. Молодец жігіттер. Давай жігіттер. Team of Hunters сыйла жігіттер. ТХ сыйла деп жазамын сәмен. Себебі жігіттер абыройды ұстап қалған ұсы команда жігіттер. Рахмет айтаман жігіттер. Қаралпақлар жігіттер. Вообще так. Қаралпақлардың ішіне араласып как көрдік жігіттер. Хамы үймелесіп, хамы қаралпақлар бір жақта атса отыр. И бұл жақта ентық қора жүрді ойнап жігіттер. Көрдіңдер, жест қылды, анау қылды, мынау қылды, қарап тұрды. Давай жігіттер. Екі командадан тірі қалды жігіттер. Үш команда қалды. Сол кезде Team of Hunters қалды жігіттер. Қаралпақтың абырой жігіттер. Team of Hunters асырап, ұстап қала алды болған жігіттер. Не бір сөздер аузымнан шығып кетейін деді жігіттер, расы. Давай Team of Hunters сыйла жігіттер. Абырой ұстап берді ғой жігіттер. Давай ТХ сыйла жігіттер. Давай. И потом Қаралпақ сыйла жігіттер. ТХ сыйла жігіттер. Давай. И мотивация болсын жігіттер. Ұсынаққа дейін шыдап берді. И басқа командамыз көрмеді жігіттер, расы. Сонша сен жүрген командамыз бар. Сонша күнде минимум топ-1 алып жүрген командамыз бар. Жоқ бұлар. ТХ сыйла жігіттер. Давай, тындырмаймыз, е? Достойный ғой жігіттер. Стоит ғой сондайға турыма жігіттер. Рас қой. Өзіміздің команда ғой жігіттер. Сонда қолайық. Өзіміздің командамызды қолап білейік. Давай тындырмайық. Олар да қуансын жігіттер. ТХ сыйла жігіттер. Қуанып қалсын балаларым жігіттер. Көрдіңіз ғой қандай абыройды ұстап берді. Үш команда қалды жігіттер ақырында. И НТ-да жігіттер қараң. Екінші орнаметі, үшінші орнаметі. Екі игрок болып қарып шықты жігіттер. Көрдіңіздер, басқа қарапаға игроклар как өздері атысып жүріпсіздер жігіттер. И ТХ ұстап қалды. ТХ сыйла жігіттер. Давай ТХ сыйла жігіттер. Қуансын балаларым жігіттер. И лайклардан үйтіп пісемін жігіттер. И бұл да контент мейкер ертең как қолаймыз Цезадан. YouTube Цеза. YouTube как Цеза сыйла, ТХ сыйла жігіттер. Кесін қуансын балалар. Көрсін. Жақсы ойын көрсетті ғой жігіттер. Таза ойын көрсетті ғой. Абырой беріп қоймады турыма. Давай жігіттер, жазамыз, тындырмаймыз. Өзіміз игроклар ғой жігіттер. ТХ сыйла, давай. Да, Тима сыйла. Давай, Тима да бар жігіттер бұл жерде. Тима сыйла, давай Тима сыйла жігіттер. Да, Тима екеуі. Давай Тима сыйла. Тима ямын жазамыз жігіттер. Да, жігіттер, давай Тима. Тима сыйла, YouTube сыйла, Цеза сыйла жігіттер. Цеза, Тима сыйла, ТХ сыйла. Да, жігіттер, молодец, адуши, как жақсы ойнап берді, жақсы тандем қыла алды екі игрок. Абыройды айтшы жігіттер. Ой, жігіттер, молодец. Кіттай қалды ғой жігіттер. Ой, Стар не жүріп берді, Стар. Вообще так, ойын көрсетіп беріңдер жігіттер. Таналып беру керек. Қазіргі ойында ТХ-ды ойын көрсетті жігіттер. Team of Hunters. И одан кейін соның игроклары Цеза менен Тима жігіттер. Давай тындырмайық балалар. Қуансын жігіттер. Келіп, ой, бля, мияқта біздерді мақтап атырыпты ғой деп жігіттер. Сонша как рожланды ғой жігіттер. Өзімізде как бар ғой міне игроклар жігіттер. Ой, Вис, не жүрсің? Вис, өзіңізбен атыс. Вис, давай бұл жерде, как сен азғана видеоны бізге қайтарып көр. Өзбек игрокларынан 2 команда, как 3 команда қалды. И оның біреуі ТХ, и қалған екеуі Энта, и солардың бәрі тазалап шықты. Достойный ойын көрсетті, көріп алып бердік жігіттер. ТХ сыйла, давай. Достойный ойын көрсетті жігіттер. Вообще так, довольныймыз ғой жігіттер. Мен өзім довольныймын жігіттер, сіздер довольный шығарсыздар. Жақсы ойын көрсетті. Беріп қояма деп ойладым жігіттер, расы бар ғой. Абырой өздерінің қолында еді. Қаралпақтың абыройы қолында еді өздерінің. Тима сыйла, YouTube, как Цеза сыйла. Ол да контент мейкер Қаралпақтың. Өзінің жақсы, как өзінің контент мейкер екенін өзінің абыройынан ұстап берді жігіттер, Здорово вообще так. Бомба.
Team of Frontiers 6 kill. 7 kill жігіттер тұрып бере алды. От души. Рахмет жігіттер. Разымыз сіздерден. И Опер, Дадибойо, Каплан сіздерге от души рахмет. Енді Өзбекстан командасы от души. Ешқандай сөкпедігім, еғымадығым лишникам айтпады. Лишникам айттық қой. Біздерді кешірің. Сөйтіп кеп тұрың біздерге. Ойнайын. Жігіттер, е? Енді қайым рахмет айтайық, е? Рахмет деп жазу жетеміз, өзіме рахмет айтамын, жігіттер. Жігіттер. Енді от души. Кеп тұрың сөйтіп, жігіттер. И басқа да өзбек ағайларыңызды шақырың давай. И айдиңді тастай бер, өздері сөйлесіп қояды. Жасыр, от души. Бір айди тастасам, жерден уже 40 запрос саған прямо барады, Жасыр. От души сенімен сөйлесіп қоятады. Любой сөйлесіп қоятады сенімен. Давай. Да, көре алмай жатырмыз ғой. Давай, ертең келің, күтеміз от души. Бүгін ақырғы ойын. 13 туз ба? ГГ, как бұлар. 7 килл. Как, жігіттер, басқаңыз оқым шарт емес, Team of Frontiers топ, жігіттер. Рас қой? Тұрып берді ғой. Тазалап шықты ғой, конкретный, жігіттер. Өзбек еуклан тазалап шықты ғой, конкретный. Тіқа села, жігіттер, ә? YouTube Сеза, контент-мекер. Өзіміздің Қарлыбай көрек. Көрсетті өзінің низатларға, қолынан низатлар келетін. Тима, молодец. И Каплан, и Опер командаластары. Зор. Жақсы тандем қалды, екі көрек. Тима менен. И Сеза. Молодец, вообще разумыз жігіттер. И давай буткемп, я? Буткемп. Буткемп, па жігіттер? Тынығыш кетің де. Болды, от души. Жігіттер, бәрсіңізге рахмет, қолдап отырсыздар. И бұл жерде Қаралпақ Еуропары. Team of Frontiers болды сілермен жігіттер бірге. Топ 1 алды. Тұрып берді. Абыройды қолдан бермеді, жігіттер. Да, жігіттер. Сеза да көрсетті, Тима да көрсетті. Team of Frontiers көрсетті, короче, топ клан екенін. Давай, енді буткемп, жігіттер. Реакцияға шомылып келгіле бар ма? Давай, жігіттер. Буткемп көрсетем сіздерге. И лайк баспағалар, подписаться баспағалар, жігіттер, көріп отырамыз. YouTube'тағы жігіттер, YouTube каналымызды жөйтіп алу ықтималыңыз жоғары, жігіттер. Себебі біздердің Қарылпақ киберспорт болса, жігіттер, киберспорт Қарылпақстан, PUBG болса, YouTube, Telegram каналымыз, Telegram группамыз сіздерге тастап беріледі, міне. Сезаның өзі келді, жігіттер. Міне, қоласаңыздар да болады. Сезаға рахмет айтамыз, жігіттер. Қарылпақтың абыройын қолдан бермеді. Міне Telegram группамыз, каналымыз жүйелі конкурста ойнатылып жатырыпты, жігіттер. 100 адам болсаңыз, бір номерге ие боласыз, и жаңа жылға өтер кешесіз AirPod алуыңызға мүмкіндік. И одан кейін, жігіттер, YouTube каналға подписаться баспағалар басып отырамыз, жігіттер. И біздердің YouTube каналымыз өйтіп алу ықтималыңыз жоғары. Осы Қарылпақ киберспорт болса, бұяқта Extraction Game рекомендация шығу үшін, жігіттер, әммесі солай жаратылған. Басқа елдерім сондай игрухлар келіп ойнасын, жігіттер деп. Көрсін біздерді деп. И сондай ойын көрсетейік, интрига қылайық деп. Да, и Team of Frontiers рахмет айтамыз сене бір мәрте. Вообще так таусылмайтын рахмет айтсақ та болады. И буткемп. Я? Жігіттер. Я, енді және бір мәртеме. Давай интриганы ертең алып қоямыз. Енді ертең келесіздер ме енді? 3 команда или 4 команда келмесеңдер, енді қиын болады деген. 2 команда вообще так қиын сіздерге. Көрдіңдер ғой? Давай, жігіттер. ID пароль көріп тұрсыздар. Давай, жігіттер. Буткемп, жігіттер, толқы буткемп. Томи, ашуға мінбе. Ерангел қой және ойнақ. Ерангел мәне, жігіттер. Ерангел, как желание бар мәне. Буткемп ойнап, буткемп. По кайфу, жігіттер. Кеттік. Яқ, жігіттер, буткемп ойнаймыз.
Bootcamp по кайфу. Реакция шомып келгендер. И командалық ойын көреміз жігіттер. Асықпай. Bootcamp'те. Реакция шомып келгендер бар ғой жігіттер. Реакциясын көрсете алмай жүргендер бар ма? Энто командасы кіріп жатырыпты. Давай. Энто. Молодец. Вообще так, рахмет. Тоқта, жаздамай тұр. Копиялап алайын. Тоқта, күліп бара жазайын. Так. Болды. Так. Жігіттер, кеттік буткемп. Желем бар, өзбек игроклары кеткен жоқ. Энто клан игроклары. Сіздермен бірге. Тема Фантерс, Қаралбай игроклары. Абырой бермеді. Вообще так, топ команда. Қоңыратқа дейсі Тема Фантерс жігіттер. Энто келеді, сіз адуше. Ертеңген тайланамыз жігіттер, Көрдік. Буткемп. Ой, енді қаяқта торбалың қызық емес, біздер довольнымыз жігіттер. Қошқами, бля, сені жақсы ойын күтемін бәр ғой. Сен қолынан келетін біліп мен, не? Давай буткемп. Реакциясын көрейік аналардың. Энто клан игрокларының жігіттер. Реакциясын көрейік, реакция. Брат, Сеза, Тима, молодец. Давай, да, рахмет жігіттер. Сеза, вообще, адуши. Довольны болып қалдық ал Тима екеуіңізден. Логин, пароль айтып жіберің, жігіттер. Да, міне ID пароль. Тасталым. Тұтты, әмі жақта бар уже. Кіреміз, уже жігіттер. Уақыт, білесіз жігіттер. Буткемп тез басылып кетеді. Кіру вообще так. Үлгеріңіз, қиын, тез айтамыз. Кіреміз. Как давай, жігіттер? Давай. Так. Буткемп, күнде ойнаймыз ғой, тазадан келдің бе? YouTube, ком. Так. Сөйтіп, әмме картаны алып қойсаң болады. Нусадан неден басқа? Кіреміз жігіттер. Буткемп, аз бастам кетеді вообще так.
Так. 47 игрок. Крем-шитер. Bootcamp'te вообще так қырғын болды ғой жігіттер қазір, иә? Біздердің ham как bootcamp'те ham раксаламызды көрсек. Сердечко бар ма стримда? Жасур уже бір қарайман деген соң уже как сені кулаклап өлтіріп кеткен болды ғой, Жасур. Стримге сенбек қой. Стримде задачка бар. Ау! Ұйықтауым керек қой, Цеза. Және бір мәрте қылу керек. Күндегі как одеть еще так. Ерангелік вообще так кеспейді. Будка жақсы ғой. О, буткемп қой, буткемп, Цеза. По кайфу. Да, аламыз от души. Кеттік ал. 50 юрак бастық. Бәрші көметчіктер. Кем білән үрәді? Өзбекстан, да. Различный. Қазір көресің сен, Жасур. Серьезно, отвечаю. Энтоның біреу кулак болады. Серьезно. Жасур көресің ғой, Жасур. Bootcamp. Bootcamp. Сіздер. Мына жақта сен ұйықтап қалдың ғой. Как? Как не жоқ, не жоқ. Энті бар ма бұл жерде? Біздердің қазіргі звездамызды көрсетейік. Варсмакер командаласы мұнар. Бұл жерде 4 игрок не еді ғой? Как? Так, жігіттер, текстур ашу как болады қиын, қазір басында. Енді зор. Кеттік. Ойын көреміз. Энті командалар біздер түсінбеген ұқсайды, Шетке түсіп тұр. Біздер bootcamp дедік қой вообще так. Сіз білән бірге бөлген ертақларымыз шығады, энті. Біздер бұл яғына өземіз, по кайф ойнаймыз. Басы жаққа түсіп кеткен өздіктер, энті.
Так, умрать планс. Так. Нуак террор қазірде. Ясси, Чехия. Сәрфлав. Так. Террордың командаласы қайда? Хусер ажық деген, 10-шы игрок. 10-шы командасының игрокі. Тағы бола ма, братан? Так. Да, болады. Тағы бір буткемп болады, жігіттер. Жігіттер, тағы бір буткемп болады. Бар болса. Ой, енді өтіп қаша бермей қойың, жігіттер. Жүрек жарылып қалған ғой бейшаралардың, әй. Так, ютубер. Лизо. Жақсы ойын көрсетуге әрекет етіп отырыпты. Ұтыбарымыз тарта алды. Давай көрсет. 3 игрок келатыр саған. Да, бізде көрсететін игрокларымыз уже көрсетіп болды, қолдарына не келетінін бәрін. Тағы болады обязательно. Буткемп болайық бұл. Біздерге қызық емес, энто бола ма, басқасы бола ма. Давай өзіміздің қаралпақлардың буткемпті көрейік. Біздер буткемп деп келдік қой жігіттерімізбен. Шетке неге түседі бұлар? Буткемп деп жазылып тұрды ғой, санут буткемп деп. Дима. Да, алдың ойымыздың звездамыздың бірі. Топ игрокларымыздың бірі. Так. Және ЖТМ. Куамидан да жақсы ойын көрсетіп болады, иә? Куами ол жақта игрок жоқ қой. Давай жігіттер, подписаться баспағалар, подписаться басып көріп отырамыз, иә? YouTube каналымызды ертең таба алмай қаласыз, жігіттер. Расы. YouTube каналымызды таба алмай қаласыздар, жігіттер. Telegram группамызды, Telegram каналымыздан farqlı олар. Telegram группамыз, Telegram каналымыз Қарылпақстан үшін киберспорт деп жазған болсақ, бұл жақта біздер рекомендация ашуымыз керек, ұсыныс ету керек басқа жақтарға. Давай мияқта қызық болып отырыпты деп. Соның үшін агрессия шығып қойыппыз атын жігіттер, экстра экшн гейм и ойларды көрсетіп беру деген как атын көріп тұрыпты жігіттер. Тез көрсетіп беру. Қолдан келсе көрсетеміз жігіттер. Давай басын жігіттер, Қарылпақ сыйла. Да, Ербол Бейсенбаев, рахмет. Радующий қолдау үшін. Да, енді кеш болса кіріп жатқандар бар жігіттер. Ассаламу алейкум жігіттер.
бұл жерде қаралпақша контент қаралпақша стрим өзіміздің қаралпақ ұйғырлар бәрі өзіміздің ұйғырлар үшін қолдау үшін жігіттер қандай ұйғырларымыз бар қандай не бәрі көрсетіп беремін жігіттер аха эста игрок о квамида қандай реакция қолынан кейін ол да қылып берді алда ойынымызда рахмет бір дана болса ем аха квами да квамиға қарсы жаха деген игрокымыз да бар екен Серж жаха жақсы так енді кіріп келуде пидораздар көндірдіңдер жігітлер ертадан кіріп келуіне қараң бізге қызық емес қой енді кіріп келдіңдер ондай көтшілік болып кіріп келуге болмайды ғой жігіттер осындай кезде подписаться басып лайк басып коммент жазып фоллоу бассаңыздар жігіттер өзіміздің қарлыбай группалар жігіттер Серчаха, Сарфлау, Сермага, как олар да өзбек группалар ма деймін жігіттер жігіттер өзімізді как өзіміздің ауызбіршіліктер и басқасын көре алмай как код ашып жігіттер буткемпке түспей қалды мынандай келіп тұрғанына қараса как біздерге керек емес болды біздер көретін затымызды көріп болдық буткемп минус осы жерде керек емес себебі буткемп уже атысатын игрокlarымыз бәрін көрсетіп болдық жігіттер біздер буткемпте как өзінше чувствовали жағып сондай қылып отырыпты өтірік ауыш қой давай буткемп және өзіміздің игроклардан или 25 игроктар екен және бір мәрте буткемп қыламыз кеттік 7 минут қой ақшама Левинхо давай сенікін копиялап аламын деп жазып еді тез жақсы болар еді Левинхо давай буткемп го буткемп жігіттер молодец Тимур Оразбаев вообще так от души рахмет сіздерге біздер шып алайық брат шығып алайық шақ геймер соның үшін неге түсу керек та буткемпке түсу керек та сол үшін жігіттер біздің модер буткемп жазбадың ба жаздың ба саған жіберіп ғой мен вообще де гадуси болды бір мәрте жасасаң жетеді ғой мен тындырмасам мен қалай көпіреді ғой так жігіттер и болды от души как узбеки НТ сер командасы и ол да өзбек жігіттер біліп тұрсыз біздер буткемп дедік келісіп алсақ жігіттер өзбекстан командасы қарымпақша фул түсінеді жігіттер андай андай сөйле бізде түсінбей жатпыз деген зат айтқан жоқ жігіттер көрдіңдер ме любой өзбек қарымпақша түсінеді жігіттер өтірікке қылады сол үшін ешқашан өзбекше түсіндірмең жігіттер өлтірдің сен ой бля буткемп деп жазшы
Болды. Буткемп жігіттер, обязательно буткемп ойнаймыз. Басқа карта керек емес. Кет. Реакция шолып келгеле бар ма жігіттер? Close fight-қа. Мен close fighterмен жігіттер. Айып тастайма любой дейтілер бар ма? Давай көреміз. Только буткемп жігіттер. Дейін сөйтіп шықпай бересің, ә? Давай, жігіттер. Енталардың маған запрос келген ғой. Қытай и Узбекистан, енді уз. Давай, жігіттер. Шаққан боламыз, жігіттер. Давай қырылып бассала, жігіттер. И лайк баспалар, жігіттер. Лайк басамыз, жігіттер. Өзіміздің қаралпақлар үшін бірін көргенді қолап жүреді ғой, өзіміздің қаралпақлар, жігіттер. Вечно тек сондай не қасиет, жігіттер. Именно қаралпақта бар, жігіттер. И біздің практа бар қасиетті айтайын ба, жігіттер? Жақсы көрген қызыңыз тастап кетеді. Жаңағыдай лайк басып, жаңағыдай движение қылмай отқанлар, жігіттер. Реакция көрсетпей отқанлар. Өзіміздің жаңағыдай пракларымызда қолдамай отқанлар лайк баспай, подписаться баспай, коммент жазбай қолдамай отқанлар бар, жігіттер. Қыздар тастап кетеді, қыздар телефонын алмай күйдіреді ғой, жігіттер, жаңағыдай. Ярым түн болса жігіттер, аз етіп жаңағыдай лут алып, енді файт көрсетемін деген кезде, жігіттер. Өзін көрсетемін деген кезде, жігіттер. Мама шақырып жұмсап жібереді ғой, жігіттер. Кайф па? Тиза ма? Салам. Исмадияров. Салам. Че там? Жігіттер, ендіге өткен башыға солмайтын, жігіттер. Давай. Қолаймыз, е? Қарбай ұрқыларын бәрін. Дуа қылаң. Скватта қинап тастайды. Да, дуа қыламыз, жігіттер. Енді дуа. Все, буткемпте реакция көрсетемін деп отсаң, төрт кибер игрок алдыңа кетіп тұрса, біртүрлі ғой. Екеуге келсе жақсы ғой, қайта демалуға. Екеуден келсе зор. Төртеу бірден келіп қалса, вообще так қиын болып қалады буткемпте. Давай, жігіттер. Да, жігіттер. Лайк подписаться отқалар, лайк баспай отқалар, жігіттер. Ойын бастамақта, жігіттер. Парашют ашылып кетеді. Қызыл зоны да алып қойсыз, сондай бір жылтыр болады. Дробовиктен басқа естіп алмайсыз. Как басқалар, қолдап отқалар, жігіттер. Керісінше. Түскен жерінен, жігіттер. Бір туалетке түсіп басайым, жігіттер. 406 мен прицел топ шығады ғой, жаңа жерден, да? Қолдап отқалар.
Зарина Сабурова. Да, арманлар бар болың, жігіттер. Оңасар ма? Да, уақыт болды, жігіттер, кеттік пе? Да, кіре алмай қала башар. Маған 41 запрос келген ғой, жігіттер, бүгін. 41, друзья. Жаман емес. Мен оған қаямаса қарайын дейді. Менің группамда как мен друзьямда 301 адам бар, жігіттер. 299 адам бар екен. Давай кеттік, лобби го. 20 игрокпен буткемпте кайфовать етеміз, жігіттер. Қаяқтан біліп алдың? Өзім сұрасам ма? Өзім сұрасам айтады ма? Қарақалпақ дұрыс ба, қабылдайсыз ба, брат? Обязательно қабылдаймын, жігіттер. Мен контакт мынандай бір кірмей жүрген, PUBG-ға кірмей жүрген бала болады ғой. Бір аптадан бір кіретін, сондайларды тазалауға мәжбүрмін. Содан кейін қосамын. Потом, жігіттер, популярностьқа қабылдауға мәжбүр боламын, дұрыс ғой, жігіттер, Себебі вообще так, друзья, қабылдамайсыз. Одан бір қызық болсын, как көрсетейік біз әрі. Қарпақлар қандай күшке екен. Го. Тамара Абдыгафарова, как зор. Қара бала, қабылдаймын. Тастап қой, обязательно қабылдаймын, жігіттер, қазіргілерді. Обязательно ортап беремін қазір. Актив болуға рахмет. Так. Зек Найт. Қазір, жігіттер. Так, басында. Реакцияға көрсетеді жігіттеріміз. Как киберспортсменский движениялар, ак. Сонымен бар өлтіріп кеткенде конкретный затлашатын еді. Ой, ағау, Амин Исмайлов, как сонша адам қолдап отыр. Қалай шаршайсың, қалай шаршағанын көрсетесің. Ой, как ондай зат яд вообще так, Амин Исмайлов. Ахана жегем ғой так. Ой, Дакон. И тағы қайсы командамыз бар, қайсы игрокларымыз бар, көрсетіп бере алатын. Шотник, давай 13 игрока. 13-тің аты бар ғой сонша. Как 13 деген кладың өзінің стилі бар, жігіттер. Әркімнің ойыны әртүрлі, әр команданың өзіне тән ойыны бар.
Murat, dum oyun çıkmadı menen. Как ziyan жоқ. Болды, Жасур Эргашалиев. Арқайын аламан, я? Қазір маған уже 41 друзьяма келген. Жасур, түсінесің. Аяғыма салама, оның 300 контактым бар. 300-дің бәрі толы ғой. Ертең Прагқа келін 9-дан басылап өшетік. Біздерде күнде болады. Давай ертең көреміз. Бүгін абыройды жақсылап ақырнашеке ұстап бере алмадыңдар, білдіңдер ғой. Сіздерде өзіңізге тән абыройыңыз бар шығар. Көрейік, ертең ойын көреміз. И басқа да командаларыңыз алып келің. Қызық болсын өшетік, Жасур. И турнирлерге аламыз. Келсеңдер, қатынасам десеңдер. И сіздер басқа міндет бола ма, қызық емес. Я сөккен жоқпыз, туры ғой. Как бұл да контент. Бұл да өзіміздің не? Өзіміздің ойынымызды көрсетуіміз керек еді. Көрсеттік, әрекет еттік. И турнирлерге, өзіміздің именно турнирлерге сондай Прагта ойнап жүрсеңдер, жігіттер. Аралассаңыздар болады, өзіміздің игрокlarмен келіп ойнайсыздар. Өрізбе алдыңда гапасамыз гап бар. Жасур, өйтіп сөйлесіп отыратын уақытым жоқ ау, Жасур. Күндіз мен өз жатақ басқа жұмыстарым бар. Еш игрокпен өйтіп сөйлеспейме ал, Жасур. Айтатын гапың болса, осы жерде айта бересің, Жасур. Эргашалиев. Телеграмда хабарлас. Телеграм группамыз бар. И сол жерде админ, как әмбесін өзім басқарып алып барамын. Сол жерде ридба деген бар, как неде, қара. Осы телеграм группа мен канал, как кіріп, ағзып алып қойыңлар. Любой мен ойнаймын десеңдер, любой жауап береді, любой уақытта. Қалайсыңыздар, 4-4 ойнаңыз жігіттер. Біздер сол НТ дейсіздер, барып 4-4 ойнайсыз. Қалайсыңыздар, стримде ойнайсыздар 4-4. Сіздерге команда топ беремін. Сөйтіп актив болсаңлар, турнирлерге аламыз. Мені құлағыма айтсаң да болады ғой. Қайсы құлақ, деген ғой. Дакон. Екі как? Екі қазірде, я? Каплан, Дакон. Хусер, мажға. Дакон түсірді гранатқа, ё-майо. Жетірік ат түсірмейсің бе? Так, бір өзі қалды, я? Хусер. Менің құлағыма айтсаң да болады дейді. Бәу, құлақ деп естіппен бұл. Құлақ десеш? Құлағыма айтсаң да болады, молодец. Дакон, қайнап тұсадың ғой өшедік. Бағана, Прагты көрсетпейсен бе, Прагқа кірмейсен бе, веб, что-то. Я құлақ демей, я құлақ па болды. Болды удачи. Жасур, болды, как енді кел біздермен как ойнаң Праг на душе. Араласың, енді кланы бар ма? И подписаться басып қоя беріңдер, Жасур, енді кланы. Күнде өзіңізді көресіздер сол жерден. Көбірек жамаламауға әрекет етемін, бірақ өзбек кланы деп айтқаным, как өздер сіздер үшін плюс қой. Келің ойнаң, араласың біздермен. Каплан, Дакон. Даконнан 5 кал. Как барысы. Да, ова. 6 кил ма? Молодец. Сен қай жерде ойнау керек екен білесің, я? Деген ғой. Қай жерде көп кил қылу керек екен. Каплан. 7 кил. Так, болды, ұйқылаймыз жігіттер. Каплан, Дакон. 7 кил. Хусер, мажо, 0. Давай сұрауларыңыз берсеңіздер болады жігіттер. От души любой время жоп беремін. Қазір берсеңіздер болады. Хусер, мажо, 0. Ред Тимур, 1. Ред тамасын шыдап берді ақынышым, рахмет.
Злой капитан 0. Ол Гаррит, ютубер. Ютуберлер де жақсы, зор. Бір кел. Insane. Бір кел үшін біз, как қатынасқан үшін, актив болған үшін, жігіттер рахмет үшін, қолдау үшін. Insane 5 кел. Қая жігіттерді 6-шы орынға түсіп кетсең, бар болса біздің модер вообще так рахмет, актив. Бүгін активлікке қайтты. Бүгін так формаға қайтты, модер. Біздің модер формаға қайтты бүгін. Левинха. Жеткер 0, Карпак 0, Дауран, Ишкутник как Перкел, Энергия Сламбой как 0, Зикси 0. И тек Зик Рата деген орқымыз барған таздан келген. Молодец. Перкел қопты Зик Найт 0. Алекен қоңырайт, өше салмат, Тостобой. Шты біз білмегейлі неше игрокамыз бар. Давай жігіттер хабарлаймыз. Біздер осы жердеміз. Біздер біргеміз, жігіттер. Олаймыз бәрін. Insane победа. Да, молодец, Insane. Өзің біргенсің ғой. 5 кел. Және. Нолтым, алдым. Ай, молодец. Так, болды, жігіттер. Ұйқылайық, а? Лучший ваш язык. Рахмет. Вообще бомба болды бүгін. Ең как ютубтың как затларын, системаларын айып тастады ғой, бұзып тастады ғой жігіттер. Тактичный бәрін, Insane. 5 ке ең көп қылған игрок қазіргі буткемпте. Әме буткемпке түсі зор. Зекси. Бір игрок. Бір килмен ең жақсы. Бір килмен, Бірақ спасение деген затымен как ең жақсы игрок болып тұрды. Последний кроп, ақыры қантук есі. Последний уничтожение. Так он. Бір ашса, одан кейін ұйқылайық. Кейсір сигаретчик қойсын ғой. Так. Жігіттер, ұйқылаймыз болды. Алдықшы. Так, жігіттер, вообще так, Болды. Сен вообще так көрінмей кеттің ғой. Сен вообще так. Екінші инсейнсен ба, бірінші инсейнсен ба, айтыр инсейнсен ғосын. Как сенен білемін ғой. Кел оған. Кіревер. Как Өзбекстаннан да команда кеп атырыпты. 2 команда. Бір кланы өзіне қанша игрок кеп атырыпты. И кіріп үлгермесеңіз жігіттер вообще так қиын. Каплан, ұйқылайық. Ертеңге де күш керек, ауа. Ой, молодец. Түсінгеніңе садағасы кетейін. Нема? Каплан. Вообще так. Жігіттер, лайк басып бағалар, подписаться басып бағалар. Коммент. Жақсы, коммент жазып қойын. Қазірше лайк, подписка давай жігіттер. Басқалар. Енді села, нұма болды. Құдай берген қасиеттен. Енді села болса, ертең көрсетіңлер 9-дан басылап. Ходжай Бергенов. Яқшы ма? Яқшы ма? Құдай Бергенов асылдың. Ертең 9-да. Бірақ ертең 9-да күнде сондай ойынлар болады. Ерекке шығып атқан белгілі ғой жігіттер, сондай Өзбекстан командалары келіп отырып, шыдап беру керек. Ойындарымызды көрсетуіміз керек. Аналар шыдап беру керек. Біздер как не деп шыдаймыз? Біздерде команда көп, игрок көп. Сене бірге болдық қода. Да, болдық бірге. Болды, бүгінге үйітік жоқ ма? Құдай Бергенов, асылдан. Бағана сен ана Жасур дегенің мен түсіндіріп айттым ғой. Топ 1 MVP үшін алып сүйіседі. Не себебіңіз салып кеттік, как бір мәрте топ 1 алдыңдар ғой. Сол кезде MVP кім еді? Телеграм группа мен телеграм канал және бір мәрте беремен. Өзбек бол, басқасы бол, орыс бол, Африкадан кел қызық емес, не себебіңде кел, алып кет. MVP-да юсыңды алып кет кеп.
Telegram группаға каналында келіп қосылсаң болады осы жерде. Күнде сол жердеміз. Ой, сен сандуғыңда біздер буткемп кайф үшін ойнадық қой, Құдайбергенов. Кайф үшін ойнадық қой, кайф үшін. Кайф етіп ойнадық. Біздер реакция көрсету үшін ойнадық. Ол сен топ-1 қызық емес еді бұл кезде. Бізде прак деген бар еді. 4 карта прак болады. Эрангел, Мирамар. Сандуққа үй салынбайды. Ой, шетке түсіп күйдірді ғой бұлар. Шетке түсіп күйдірді ғой. Ой, телеграмға қандай кірама? Міне саған уже ссылкасын тастап қойыппын ғой. Күйдіріп тұрсың ғой сен оны. Ой, маймыл. Міне телеграм группа канал кіріп қойшы, кір шешады уже. Просто как? Қалайсың, аман ба? Демек, я болды, ұйықтаймыз, швейцар. Просто так сұраулар болса, как жауап берейін отырмын. Аз бір зат күтіп отырмын да, и потом жұмақлаймыз. Просто 137 адам дауыс берген бе? Сол 137 лайк қой сол, не? Левин ғой. 137 адам, да просто дауыс берген болса 137 адам лайк басқан ғой. Да, ятта қалатындай болды. Сол үшін ятта қалатындай әр күні әрекет етеміз жігіттер. НТ-ға. Да, НТ-ға да рахмет, чоха. Удачи. Да, күнде болады 21:00-де жігіттер. НТ-ға очко жазылып жатыр ма? Не очко? Не очко маңдайым, чоха. Ой, бізге қызығымыз біз. Менің давай брать деуімді күтіп отырсыз ба? Біліп қойдың ба? Ой, жазылса жазыла қойсын, келіп ойнасын бізге. Шахо. Шахо деп қойған ғой, шоха. Бір 40 болмай қалды, 138, давай жігіттер, мен соны күтіппін. Давай ұйықлайық, 140 қылайық жігіттер, домалақ қылайық соны. Ай, блядь, күйдіріп тұрсам ғой сен, ма? Давай жігіттер. Кеттік. Ұйықлайын міне.
Мұрат, қай жылғысың? Анвар Қайыпбергенов. Мен 98 жылмын. Жігіттер, әммеңізге рахмет жігіттер, адушы. Бүгін зор болды, Кеттік жігіттер. Ұйқылаймыз болды, ертеңге дейін жігіттер. Осы сау болыңдар, бүгін вообще так зор. Жақсы демалыңдар жігіттер. Әммеге қолдауыңыз үшін рахмет. Сіздермен бірге Қарабақ киберспорт арнасы болды деп қойсаң, солай ғой негізі жігіттер. Бүгінгі ойын Қарабақ киберклары сіздермен бірге болды жігіттер. Удачи. Қош, сау болыңдар. Жақсы демалыңдар жігіттер. Окей, от души. Болды, от души.